Қайырлы таң ұлттық арна көрермендері. Біз бүгін Таңшолпан бағдарламасын қасірет керегесі деп аталатын қуғын сүргін мен ашаршылық құрбандарына арналған монументтің жанынан бастап тұрмыз. Бүгін 31 мамыр саяси қуғын сүргін мен ашаршылық құрбандарын еске алу күні. Тәуелсіздігімізге 30 жыл. Осы еркіндігіміз қолымызға оңайлықпен келген жоқ. Тәуелсіздік жолындағы барлық күрес пен қасірет біздің әрдайым жадымызда. Тәуелсіз Қазақстанда 1993 жылдың 14 сәуірінде жаппай саяси қуғын сүргін құрбандарын ақтау туралы заңға қол қойылды. Азаттық жолында құрбан болған бабаларымыздың рухына тағзым етеміз. Өмірде мынау жалғандық толған шымбайға батса шындығын азаттық жолында құрбандық болған елерді жоқтар күн бүгін. Жұртымыз аман, еліміз тыныш болсын, құрметті көрермен. Алаш күйін назарларыңыз ұсынамыз.
Ассаламу алейкум, Алаш шурты. Армысыздар, сүйікті көрермен, бүгін күнтізбеде ерекше күн. Әрпестеріміз Ардақ пен Әсер жаңағана қуғын сүргін және ашаршылық құрбандарына арналған монументке барып, гүл шоқтарын қойып қайтты. Естен кетпейтін, көңілден өшпейтін сол күндерді еске аламыз қымбатты телекөрермен және сіздермен бөлісетін сүйінші жаңалықтарымызды бүгін өте көп. Ендеше дәл қазір аңдатпаға кезек береміз. Алаш пен ашаршылық жылдары қуғын сүргін құрбандарына арнап жеті кітап шығарған ғалым біз білмейтін қандай ақиқатты айтады. Санаулы минуттардан кейін сұхбаттасамыз. Сүйінші танымал домбырашылар Темірлан мен Ернат Ұлыбританияда Golden Time Talent әлемдік байқауында бірінші орынды иеленді. Жеңімпаздармен алғашқы эксклюзивті сұхбат тектан шолпанда. Сүйінші Дубайда өтіп жатқан Азия чемпионатында қыздардан 10 боксшымыз жүлдегер атанды. 8 алтын, 1 күміс, 1 қола иеленген чемпиондармен Skype арқылы байланысатын боламыз. Дархан, бүгін шынымен де ерекше сұхбаттар күні болайын деп тұр. Ендеше қымбатты көрермендерімізді бұдан өзге де қызықтар күтіп тұрғанын айтып кеткендер. Дәл солай қымбатты телекөрермен, ұлту арнаны қосулы болсын дейміз. Жіберіп алмаңыздар, көріңіздер, назарларыңыз бізде болсын және сіздер күткен қонақтар мен ең соңғы ақпараттарды біз бүгін тек қана сіздерге ең бірінші болып ұсынамыз. Таңшолпан бағдарламамызды жалғастырамыз қымбатты телекөрермен және жағымды жаңалықтарды өздеріңізбен бөлісе отырсақ дейміз. Елордада қазақ қаламгерлеріне 2020 жылғы халықаралық Алаш әдеби сыйлығы берілді. Шараға Рахымжан Тұрысбек, Ерлан Жүніс, Серікзат Дүйсенғазы сынды зиялы қауым өкілдері арнайы жиналды. Аталмыш сыйлыққа Табыл Құлияс, Мәди Айымбетов, Толымбек Әбдірайым, Тұрмағамбет Кенжебаев ие болды. Сыйлық қазақ қаламгерлерінің жаңа ізденіспен шығармашылық түлеуіне үлкен үлес қосады дейді Алаш сыйлығының иегері Тұрмағамбет Кенжебаев. Жүлдеге ие болу ол бір жағынан үлкен абырой болса, екінші жағынан сол жүлдеге сай алған сый-сияпатына сай үлкен жауапкершілік жүктейді. Ол деген не? Ол бұдан кейінгі жерде осы деңгейден сөйлеуге тырысу, оқушылардан басқарып отырған оған бастаған жігіттердің жұмысының нәтижесі деп білемін. Жиын барысында 85 жасқа толып отырған Медеу Сәрсеке мен Бостандық жырының боз жорғасы атанған 70 жасқа толған Несіпбек Айтұлына Жазушылар одағы басқармасының жолдаған құттықтау хаты табысталды. Жазушылар үйінде бас қосқан қаламгерлер қоғамда қордаланған көп деген мәселелерді ортаға салып, әдебиеттің жай күйін кітап таралымына қатысты пікірлерін ортаға салды. Әдебиет әлемі жайында енді жаңалықтарымыз қымбатты көрермен дәл осындай бағдарламамызды одан әрі қарай жалғастырайық. Сонымен қатар елордадағы Абай Құнанбайұлы атындағы нөмірі 87-ші мектеп гимназиясында Алаштану интерактивті кабинетінің ашылу салтанаты өтті. Тағылымды шара саяси қуғын сүргін және ашаршылық құрбандарын еске алу күніне орайластырылған. Білім ордасында өткен мазмұнды кешке алаштанушылар мен ғалымдар, қоғам белсенділері қатысып пікір алмасты. Интерактивті кабинет заманауи талаптарға сай етіп жабдықталған. Мұнда әзірге 14 компьютер бар. Болашақта оны әлі де көбейтеміз деп отыр жоба жетекшілері. Сондай-ақ мазмұнды шара аясында Қыр баласы қорының Алаш кітапханасы сериясымен шыққан кітаптарының да таныстырылымы өтті. Кабинетті жасаудағы мақсатымыз бұндағы ішіндегі интерактивті кабинет болғаннан кейін жаңа компьютерлер, балаларға оқуына қажетті жабдықтар, инфографикалық деректер қамтылып отыр. Ал екіншісі, мына жеті кітапқа байланысты айтар болсақ, бұл Алаш мұғалімдері, Алаш педагогтары ешқашан бұрын соңды шығармалар жиналып жарық көрмеген, өз заманында атылып кеткен артықтар. Ең бастысы, бұл Алаш идеясын, Алаш құндылықтарын ары қарай дәріптеу қазір мына жас ғалымдардың қолына өтіп келе жатыр. Соны көріп өзімізде қуанып отырмын. Өйткені мынау сөзден қазір іске көшетін заман жақындап келе жатыр. Жастардың қолынан және қарап отырсаңыз қандай тамаша кітаптардың бүгін тұсаукесері жасалып отыр, қандай мына бүгін ертең осы кабинеттен оқитын балалардың санасына Алаш деген сөз, Алихан деген сөз, Абай деген сөз осы құйыла береді. Әр күніміз осындай жақсы жағымды жаңалықтарға толы болсын дейміз қымбатты көрермен. Біздің асыл қазынамыз тәуелсіздігіміз тұғырлы болсын дейміз қымбатты телекөрермен. Ұлттық арнаның эфирінде дәл осындай жағымды жаңалықтар көп болғай.
Келефирде таң шолпан қымбатты көрермен, бағдарламаны жалғастырайық. Жалпы зерттеушілер деректеріне сүйенсек, 1927-53 жылдары Қазақстан бойынша 125 мыңнан астам қуғын сүргінге адам ұшыраған екен, олардың 25 мыңы атылған. Осы қуғын сүргін жылдарында бүкіл елде 953 лагер болған, Қазақстанда ГУЛАГтың 20-дан астам лагер орналасқан. Осы тақырыптен толығырақ әріптесіміз дайындаған бейнематериалға кезек берсек. Қуғын сүргін жылдары Қазақстанда құрылған лагерлерге Кеңес одағының түкпір-түкпірінен 5 миллионнан аса адам қамалды. Жалған жала жабылып, 103 мыңдай қазақстандықта жазасын өтеуге мәжбүр болды. Олардың 25 мыңнан астамы жазықсыздан жазықсыз атылып кетті. Ал осынау қиын кезеңде қазақ зиялыларының әйелдері де түзету лагерлеріне жіберіліп отырған. Бұл лагер тарихта Алжир деген атпен қалды.
Бір жастан үш жасқа дейінгі балалай елдердің алғашқы легі Ақмолаға 1938 жылдың 6 қаңтарында келді. Мұнда этаппен 18 мыңнан астам әйел өткен, оның 8 мыңнан астамы Алжирге 5-8 жылға дейін қамалды. Ақмола лагерінде мемлекет қызметкерлерінің жұбайлары, ақын жазушылардың жұбайлары отырған. Әйгілі есімдері бұл Тұрар Рысқұловтың жұбайы Азиза Рысқұлова, Бейімбет Майлиннің жұбайы Гүлжамал Майлина отырған. Және де әйгілі балерина Совет үкіметіндегі Майя Плисецкаяның анасы Рахиль Плисецкая да осы жерде болған болады. Сонымен қатар Совет үкіметінің маршалы Михаил Тухачевскийдің отбасындағы әйел адамдар да осы жерде мерзімін өтеген. Мұнда тіпті бойына бала біткен аналарға да жеңілдік берілмепті. Темір тордың ар жағында 1507 нәресте дүниеге келіп, олардың басым көпшілігі аштық пен суықтың құрбаны болды. Әйелдер келген сәтінде бұл жерде жазық дала болады, бірнеше ғана барақ болған. Оған әйелдер сыймағандықтан осындай далада жинаған қамыстардан саман кірпі жасап, өздері барақ тұрғызады. Алдарыңызда тұрған мысалы 2 сатылы немесе 3 сатылы осындай ағаш төсектерде ұйықтаған, тіпті даладағы қамыстан жинаған қамыстарын көрпе төсек ретінде пайдаланады, оған ешқандай жағдай жасалмайды. Ал әйелдер болса, бұлар өздерінің сәбилерімен бірге келген әйелдер де болады, олардың 3 жасқа дейін сәбилер жанында болса, 3 жасқа толғаннан кейін оларды әртүрлі балалар үйіне бөліп тастаған. Ақмола лагері 1953 жылы Сталин дүниеден өткен соң ғана жабылды. Десе де тұтқын әйелдер мұнда тағы 5 жылға жуық уақыт тұрақтап қалыпты. Өйткені олардың құжаттарында -21 деген сан көрсетілген. Бұл дегеніміз 21 мемлекетке баруға тыйым салынады деген белгі болатын. Бұл 20-шы ғасырдың 1930-1950 жылдар аралығындағы саяси қуғын-сүргін және тоталитаризм құрбандарын еске алуға бірғасы. Қараңыздар, қаншама жазықсыз жапа шеккен жанның есімі тасқа қашалып жазылған. Алжир Қарағанды лагерінің, яғни Қарлақтың 26-шы бөлімшесі болды. Аумағы 30 мың гектар жерді алып жатты. Жалпы КСРО көлемінде 35-ке жуық еңбекпен түзеу лагері құрылған. Оның басым бөлігі Сібір мен солтүстік өңірлерде болса, Қазақстан аумағында 3 лагер жұмыс істеген екен. Ең бірінші құрылған лагер, бұл 31-ші жылы құрылған лагер, бұны Қарлақ деп атады. Қарлақ деген, бұл мемлекеттің ішіндегі мемлекет, өзінің ішіндегі құрылымы жағынан, әскери күші жағынан, жаңағы материалдық базасы жағынан мемлекеттің ішіндегі мемлекет. Ені 200 километр, жаңағы ұзындығы 300 километр, бұл қазіргі Францияның мемлекетінің көлеміндей. Қарлақта 1932 жылдың басында 22 мың адам болған, оның 87% қазақтар еді. Кейін азап аралы тұтқындарының саны өсе бастады. 1931-1956 жылдар арасында мұнда 1,5 миллион адам жазасын өтепті. Десе де Қарлақ қасіреті әлі де толық зерттеуді қажет етеді дейді мамандар. Ал Қазақ даласында ұйымдастырылған 3-ші лагер Степлаг деген атқа ие болды. Бастапқыда мұнда қамалғандардың көбісі қара жұмысшылар, колхозшылар, инженерлер, дәрігерлер және құрылыста, шахталарда жұмыс істей алатын жандар болды. Мына Қарлақ пен Степлагты екеуін кейде шатыстырады мына білмейтіндер. Бұл Жезқазғанның түбінде Кеңгір деген өзен бар. Сол өзеннің бойында 48-ші жылы ашылды бұл ең соңғы лагер. Бұл да 56-шы жылға дейін қызмет істеді, сол жерде тоқтатқан жоқ. Бұл лагер анау соғыс көзінде тұтқынға түскендерді әкеп қамады. Деректерге сүйенсек, тар жол тайғақ кешу жылдары Қазақстандағы саяси қуғын-сүргін құрбандарының жалпы саны 3,5 миллион адам деп көрсетілген екен. Алайда бұл сандар әлі де нақтыланбаған дейді зерттеушілер. Өйткені 20-40-шы жылдары тұтқындалған мыңдаған адамның тағдыры әлі күнге дейін белгісіз болып отыр. Кешіріңдер, жанаға, ақ аналар, сағаналар сөйлесін бағаналар. 20-шы ғасырдың басындағы Қарағанды лагері қару рамал. Бұл тақырыпта қаншама ақын жыр жазып, қанша жазушы қалам тербет. Нәубет күндерді көркем фильмге айналдырған режиссерлер де бар.
Мысалы, былтыр ашаршылық тақырыбына түсірілген «Олы дала зары» фильмі, «Алтын глобус» премиясының шет тілдегі үздік фильм санатындағы лонглистке еніп, Азия халықаралық кинофестиваліне қатысқан болатын. Ауыр күндерді айнытпай жеткізу өте қиын екені белгілі. Ендеше ашаршылық пен қуғын сүргін құрбандары туралы фильмдер топтамасына кезек берейік. Тұтас бір ұлтты жойып жіберу үшін жасалған 20-30 жылдардағы ашаршылық пен 37 жылғы саяси қуғын сүргін жайлы фильмдер саусақпен санарлық қана. Ашаршылық, нәубет, зұлмат деректі фильмдермен Сұрапыл Сүржекей, Аманат, Жерейық, Олы Дала Зары, Оралман секілді көркен фильмдер, режиссерлердің осы тақырыпта ашуға деген құлшыныстары. Маған қатты әсер берген, мына Ираннан ұшып келді ғой. Сонда самолеттен түсіп, ұшақтан түсіп, үлкен кісі отыра қалды да жерді сүйді. Өзінің, мысалы, ол жаңа кісі, сол бір екінші ұрпақ кетіп қалған адамдардың. Ол көрген жоқ бұяқты. Бірақ сол жаңа ана кісілердің тәрбиесі, сол кісілердің айтқан әңгімесі, сол осында Қазақстан деген жер бар, туған жеріміз бар, қасиетті жер бар дегеннен кейін ана кісілердің тәрбиесінің жаңа сол қалдырып кеткен ана кісілер. Соның ықпалы ма, сол тәрбиенің күші ма, сол ана жерді сүйгені, өйткені бұл отан. Сол отан деген тақырыпты сол мынау оралмандар арқылы, қандастар арқылы көрсеткім келді. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев, біз өз тарихымызды өзгелер тұрмақ, өзімізге де толық таныта алмай келе жатқан халықпыз деген еді. Расымен де қазақ халқының басына қасірет әкелген Ақтабан шұбырында алқа көл сұлама. 1920-30 жылдарда болған ашаршылық пен 37 жылға қуғын сүргінді бастан кешкен тұлғалар жайлы кино туындылар жоқ. Алаш көсемдері Ахмет Байтұрсынұлы, Әлихан Бөкейхан, Мағжан Жұмабайұлы, Міржақып Дулатұлы және басқа да арыстарымыз жайлы фильмдер түсіруді қолға алатын уақыт келді. Ал ашаршылық тақырыбындағы алғашқы деректі фильмді режиссер Халила Омаров тәуелсіздік алған жылдар бастаған. Нәубет фильмі 1992 жылы Валерий Михайловтың «Ұлы жұт хроникасы» атты кітабының желісімен түсірілді. Бұл ашаршылық туралы фильм менікі бірінші деп айтылғанмен, біріншісін бұрын 32 жылдары, 31 жылдары Мәскеуден келген киногруппа түсірілген. Олар ашаршылықты әр 12 жылда қайталанып тұрады өзі. Соны Совет өкіметі қалай жеңеді, соны көрсетеміз, жасампаз Совет өкіметін көрсетеміз, табиғатты қалай жеңеді деп. Ал ана түсіре бастаған кезде қырылған мал, қырылған халықты көрген кезде өздері шошып, сонымен ол хрониканың барлығын қырқып-қырқып архивтерге шашып жіберген. Менің жұмысым тек соны Мәскеуден, Ташкенттен, Орынбордан, жан-жақтан жинап әкеп, Алматыдан алдым. Сөйтіп соны құрастырып шыққанда барып жаңаларды көрдім. Қазақ қоғамына мен дер кезінде фильм жасап бердім, және оны үлкен сыншылар жан-жақтан келіп бәрі көрді, бірақ жалпы ұлттық масштабта әлемге бұл фильм сол кезде шыққан жоқ. Тарихтың ақтаңдақ беттеріне көз салған режиссерлердің қатарында Еркін Рахышев та бар. Ашаршылық атты деректі фильмді түсіру үшін Қытай, Ресей, Өзбекстан мен Қырғыз елінің архивтерінде жылдап отырыпты. Ашаршылық неден болды десе, бірінші айтатыны кәмпескеден болды, ауыл шаруашылығын дұрыс ұйымдастырмағаннан болды дейді. Бірақ бұл ашаршылықтың шығу себебі емес. Бұл салдары сол кәмпеске неден шықты? Мәселе сонда. 20-шы жылдардың аяғында кеңес өкіметі қуатты мемлекетке айналу үшін қазақтың бар малы мен астығын тартып алды. Бұл кәмпеске алдымен тек байлар, сұлтандардың ұрпақтарына ғана қатысты, бай адамдарға ғана қатысты дегенімен, бірақ кәмпеске барысында бүкіл қазақтың малы мен астығын тартып алып, арты алапат ашаршылық алып келген. Ал Қазығұрт студиясының «Зұлмат» қысқаметражды фильмі тарихтағы созақ көтерілісі деп аталған оқиға жайлы. Фильмде бір отбасы мүшелерінің тағдыры арқылы сол уақыттағы күллі қазақ халқының азапты өмірі көрсетілген. Қақпас, сенің балаларың халық жауы. Қазақ киносына қосылған жаңа туындылардың бірі режиссер Ернар Мәліковтің «Ұлы дала зары» фильмі. Бұл фильм Оскар жүлдесіне үміткер болған. Бұл фильмде көтерілген тақырып өте мәнді, мағынасы терең, өте мазмұнды. Бұндай фильмдерді біз қазір осы тақырыпты қозғап отырған фильмдерге біз қазір қолдау көрсетуіміз керек. Я оның өте сапасыз екенін қарапайым көрермен де көріп отыр. Ол үшін сыншы болудың қажеті жоқ. Бірақ та
алғашқы қадам ретінде осы тақырыпқа батыл жойқын түрде барған біз қолдау көрсетуіміз керек. Өмірде болған оқиғаларды негізге ала отырып түсірілген фильмге дайындық барысында режиссер Украина мен Европа елдеріндегі құпия архивтерді ақтарып, бірқатар мәлімет жинастырыпты. Тарихшы ғалымдар мен жазушылардың кітаптарына негізделген сценарий түсірілімге дейін 9 рет өзгертіліпті. Өте әсерлі топтамалар ұсынған әріптестерімізге алғыс білдіре отырып, қымбатты көрермен, сіздердің назарларыңызға қазір Ұшқын Жамалбек пен Олжас Абайдың орындауындағы тамаша әнге кезек берейік. Бұралаң жолдан өзгесі ел үшін өнерлер егескен от басып кейде сөз кеші бағынған талай белесте үміттер талай жан дөші Залымдар сансыз арбаған Ес күнді бақтан баз кеші Бастары оққа байлаған Ей тар заман Тар заман. Заманға үнін тыңдатып, лапылдап жанған жасында. Жорытқан талай түн қатып, арлан бол туған асылдар Торғаған жерін аймағы Көпірін ұлдар ұлтымнан Сыпырып алған аймағы Тек түнлер кетіп жұртымнан Эй, тар заман О-о-о, тар заман Қазақтың ұлттық территориялық автономиясын құрамымыз деген ойымызды нақты айту керек. Малды жинап, аш жатқа халыққа барып тарату керек. Онсыз да өкімет бәрін сыпырып алып жатыр. Бұл тек екеуіміз ғана білетін тарих. Это горстка недобитой интеллигенции. Заман.
Алиханға. Қош болыңыз. Ұлттық арна эфирінде Таң Шолпан, құрметті телекөрермен, бағдарламамызды одан әрі жалғастырамыз. Және студиямыздың төрінде қуғын сүргін құрбандарына арнап жеті кітап шығарған алаштанушы ғалым Ұшқын Сайдрахманұлы қонақта. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Қош көрдік, қайырлы таң. Бүгін қуғын сүргін құрбандарын еске алу күні, жалпы осы зұлмат жылдардың біздің елімізге тигізген зардабы қандай еді? Негізінде бір нәрсені басында атап өткен дұрыс. Біз ашаршылық және саяси қуғын сүргін құрбандарын еске алу деп отырмыз ғой. Ал Шынтуайтына келгенде бұл екі ұғым екі басқа. Ашаршылық басқа, саяси қуғын сүргін басқа. Бұл және екі біздің тарихымыздағы трагедия, нәубет кезең. Сондықтан мұның ара жігін ашқан дұрыс. Бірақ қалай болғанда да 21-ші жылға, 32-ші жылға және 37-ші жылға саяси қуғын сүргін болсын, бұлардың бәрі біздің еліміздің тарихында, отанымыздың өткен тарихында өте бір қаралы кезең деп қараймыз. Орын толмас өкініш біз үшін. Көптеген нәрселерді жоғалттық. Соның ішінде әсіресе біздің ұлттық мемлекеттік құрудағы мына зиялылардың, алаш арыстарының қазасы, олардың қуғын сүргінге ұшырауы біз үшін орын толмас өкініш деп айтсақ болады. Әрине, енді алаштану дегенмен, тұлғатану дегенмен әлі де осы бір ақтаңдақтарымыз туралы толығырақ бізге деректер жетпеген секілді. Соның енді бірсыпырасын өзіңіз әкеліп отырсыз осы кітаптарыңызда. Бұрын беймәлім, бізге белгісіз болған есімдер. Иә, енді бұл кітаптардың шығуы туралы бір ауыз сөз айта кетейін. Жалпы 2018 жылы Қыр баласы дейтін қоғамдық қор құрылған. Қыр баласы Әлихан Бөкейханның бүркеншік есімі. Әлиханның жаңа өзіңіз айтып отырсыз ғой, саяси қуғын сүргін. Әлиханды атудан бұрын оны Қазақстан территориясынан мүлде аластаған. Ол Мәскеуде үй қамақта тұрған. Сол ұзақ жылдар сол жерде жүріп, шығармашылықпен айналысып, сондағы өзінің қолданған есімінің бірі осы Қыр баласы. Елін сағынып, жұртын сағынып, жерін сағынып қолданған. Біз барлығымыз да Қыр баласымыз. Сіз де Қыр баласысыз, мен де Қыр баласымыз. Өйткені осы қазақтың бәріміз әр қиырынан шықтық. Сондықтан осындай біз Әлекеңе деген, алаш арыстарына деген ізгі құрметпен туған ат болатын Қыр баласы деген. Сол ат негізінде қоғамдық қор құрылды. Енді екі жылдың өрісінде қазір осы қор аясында 58 жас ұйымдасып жұмыс істеп отыр. Оның алды 35 деп болса, арты 18-16 жаста. Яғни жас буын және орта буын деп айтуға болады. Шығып отырған мынау кітаптар сол жастардың, ғалымдардың келіп жатқан енді ғалымға еңбектері. Бұның ішінде мынау көрініп тұрған кітаптар осы алаш арыстарының тұңғыш шығармалар жинағы. Бұған дейін бұл кісілердің еңбектері, шығармалары жинақталмаған, нәсіп болып міне биыл тұңғыш шақ көріп отыр. Ал одан бөлекте біздің басқа да кітаптарымыз бар. Осы алаш арыстарында зерттеген зерттеу еңбектері. Мына жерде айтып кетсеңіз, таныстырып, бұл есімдер алаш арыстар ғой. Иә. Мысалы, менің қолымдағы мынау Абдолла Байтасұлы, одан бөлек біз Біләл Сүлейұлы бар, Біләл Малдыбайұлы бар, және Сейітбаттал Мұстафаұлы бар, ұлы бар. Бұл төрт кісі де жалпы алаш арыстардың ішінде есімі сирек аталатын тұлғалардың бірі. Өйткені олар туралы тек ақпараттық мәліметтер болмаса, еңбектері жоқ. Не жазды, не сызды, не қойды, қай жерде қандай жұмыстар атқарды дегендер өте аз аталған. Бірақ біз осы Қыр баласының жігіттері осыған ден қойып, осы тұлғалардың еңбектерін шығарып отырмыз. Енді мысал айтайын. Мысалы, мен мына Абдолла Байтасұлының еңбектерін 8 жыл жүріп жинадым. Өйткені мен бұл кісінің қайда не жазғанын білмеймін. Түгел бәрін әр жылды жазда жаңа отпуске шыққан кезде еңбек демалысына Алматының архивтеріне барам. Деректер қайдан алынды? Деректерді біз барлығын бұның архив құжаттарынан аламыз. Мысалы, Алматыдағы ұлттық кітапхананың сирек қолжазбалар қоры бар. Одан бөлек мемлекеттік мұрағаттың баспасөз бөлімі бар. Одан бөлек ғылым білім министрлігіне қарасты академиялық орталықтың ғылым ордасының ішінде жаңағы кітапхана бар, соның қолжазбалар қоры бар, кітап палатасында жатқан газет журналдар бар. Осындай әр жерде шашылып жатқан газеттердің бәрін жіңтіктеп қарап, олардың шаңынан адақтап, қандай мақала, кімдікі, мына бүркеншік есім, кімге тиесілі деген мәселелерді анықтау арқасында осы еңбектер жарыққа шығып отыр. Мысалы, мынау Абдолла Байтасұлының көркем әдебиет туралы деген мақаласы бар. Бұл Даниал Ысқақ екеуі деген бүркеншік есіммен жазған. Бірақ екеуі деген бүркеншік есім ол Жүсіпбек Аймауытұлы мен
Мұхтар Әуезовке телініп келді. Телініп келді дегенде бұлар Абай журналында ол есімді қолданған рас. Бірақ дей тұрғанмен де бұны архивтік тұрғыда Тұрсын Жұртбайұлы ғалым ағамыз оны анықтап берген. Міне бүгін осы жинақта оның еңбегі өзіне қайтарылып отыр. Міне көрдіңіз ба? Осындай бұндай мәселе Біләл Сүлейұлына да қатысты. Біләл Сүлейұлының көптеген қаптағай, матай деген бүркеншік есіммен жазған еңбектері Ілияс Жансүгірұлына телініп кеткен. Осының бәрін біз осы жинақтарда, кітаптарда дұрыстап ғылыми түсініктемесін жазып, қайтадан автордың өзіне беріп қауыштырып отырмыз. Енді бұл біздің беруге тиісті хақымыз деп қараймыз. Өйткені бұл тұлғалар осы қазақ қоғамының келешегі үшін, болашағы үшін атылды ғой. Әйтпесе бәрі оқыған тұлғалар, мысалы Сейіт Баттал Мұстафұлы Стамбулдан оқып келген. Олардың сырттай киініп өте жақсы жағдайда өмір сүруге әбден мүмкіндіктері болды, бірақ олар одан бас тартты, бас кешті. Неге? Өйткені сол кезде оқу қазақтың көгеруі үшін олар бәрін тастап елді ағартумен, саяси ағартумен айналысты. Мысалы Біләл Малдыбайұлы деген кісінің мамандығы мал дәрігерлігі. Бірақ сөйте тұра оның жаңағы безгек және денсаулық негізі тазалық деген сияқты көптеген еңбектері бар. Яғни әрқайсы мамандықта бола тұра бұлар барлық қай жерде қандай қажеттілік бар соның бәріне кірді, бәрімен айналысты, шұғылданды. Соның арқасында біздің өз қазақ мемлекеті қалыптасты деп айта аламыз. Қазақ мемлекетінің қалыптасу негізі тұғыртасы Әлихан Бөкейхан бастаған топтың қалаған алаш автономиясының негізінде құрылған. Біз бұны бас айтуымыз керек. Енді осы қуғын сүргін құрбандарынан қалған ұрпақтар жайында деректер бар ма? Бізде бір өкінішті жағдай, осы мынау биыл енді кітабы жаңа ғана шығып жатыр ғой Сейіт Баттал Мұстафаның. Осы кісінің қызы 98 жасында биыл қайтыс болды. Бірақ әкесінің осы еңбегін, тұңғыш жинағын көре алмай кетті, арманда кетті. Осы тұрғыда біз әлгі Пушкиннің бір сөзі бар екен, мен отанымды жек көргеннен емес, жақсы көргеннен сынаймын деп. Сол сияқты біздің мемлекет, біздің үкімет осы мәселені 30 жыл кешіктіріп емес, оған дейін атқаруға болатын еді. Осы кітаптарды мысалы жекелеген біз сияқты, мен мысалы 8 жыл уақытымды жұмсап құрттым деп отырмын ғой. Біз сияқты емес, үлкен құзыры бар, ресурсы бола тұра осы кітаптардың бұрын шығуға реті бар еді. Ана кісінің қызының, Сейіт Баттал әкесінің дүниесін, мұрасын көруге оның да мүмкіндік бар еді, бірақ біз бәрін кешіктіріп жасап отырмыз. Ештен кеш жақсы дейміз, бірақ осы тұрғыда мемлекетте осы мәселеге батыл шаралар қабылдаса, кіріссе, осындай дүниелерді, әлде газетте шашылып жатқан дүние көп. Бұл газет дегеніңіз, мен енді сол газетте ескі газеттермен жұмыс жасаған адам ретінде айтайын дегенім, ол газеттер күннен күнге ескіріп бара жатыр. Кейбіреу жыртылған, ол қанша реставрация жасағанмен де ол бұрынғыдай қалпына келмейді. Сондықтан кешіктірмей оларды электронды көшірмесін жасау, достықты бәріне бірдей ету. Мысалы мен неге мына кісінің кітабын 8 жыл жүріп дайындадым? Өйткені мен Астанада болдым, ал бұл қордың бәрі Алматыда. Мен жұмысым осында еңбек демалысына шыққан кезде ғана барып, бір айлап, екі айлап, үш айлап, жарты жылдап жұмыс жасаймын, тірнектеп жинадым. Сондықтан міне осындай қолбайлаулар бар. Бұның бәрі электронды, мысалы өнегелі жұрттарда, Кореяда, мысалы Түркияда өзіміз болдық, көрдік Түркияда. Түгел барлығы электронды көшірілген. Бізде де солай жасақ қойса, бұл кісілердің, бұл тұлғалардың, алаш арыстарының тағы басқа да ақтаңдақ беттер, тарихтар жазылар еді, толықтанар еді деген. Былтыр мемлекет басшысының тапсырмасымен арнайы комиссия құрылды ғой. Жоқ, комиссия құрылды. Комиссия құру бір басқа да, ол еңбектерін жарыққа шығару бір басқа. Комиссия әрмен қарай осы нәрселермен айналысу керек. Бізде анау ханның үлкен бір жақсы сөзі бар. Мемлекет декрет қуатымен көркеймейді дейді. Жарлық қаулы негізінде емес, жұмыс негізінде болса тіптен тамаша болар еді. Әлденді зерттеуді қажет ететін тұстар бар ма дәл осы саланың? Өте көп. Мысалы, атылған, тек қана атылған қазақ зиялыларының өзі 25 мың. Қуғын сүргінге ұшырағандары 103 мың. Ал қарқаралы құзырхатына қол қойғандардың өзі 14 мыңнан асады. Енді өзіңіз ойлаңыз, бұндай процеске араласқан адамдар, зиялылардың өзі 25 мың болса, одан қалай жоқ болсын? Немесе тағы бір мысал айтайын. Бізде академиялық жинағы шыққан, 6 томдық, 7 томдық толық шығармалар жинағы шыққан, өте санаулы. Әлихан Бөкейхан, Міржақып Дулатұлы, Ахметтің атамыздың 6 том шықты. Міне, осы саусақпен бүгіп санайтын, 10-ға жетпейтін адамдар. Қалған кісілер мүлдем
ізім қайым аталмайды немесе шығармалар жоқ. Сонда алаш қозғалысы деген, алаш үкіметі деген бұл төрт адамның үкіметі емес қой. Білім комиссиясын құрған кезде 22 жылы ахан бастап құрған кезде қаншама жастар, қаншама тұлғалар кітап жазуға кірісті. А қалғандар қайда? Солар біз неге атамыз? Әлде қажет ететін белгісіз болған бізге есімдер бар ғой. Есімдер, есімдер өте көп. Біз мысалы Қырбаласы қоғамдық қоры осы жастар, осы орта буындар осы мақсатпен кірістік. Мына аталарымыз біз үшін құрбан болып еді, осы елдің тәуелсіздігі үшін шахид кетіп еді. Бізде алатын хақысы бар еді деп. Бізде бүгін сол хақымызды беруге келіп отырмыз. Енді осы орайда айтайын, мына көріп отқан көрермендерге, көрермендердің де хақысы бар. Қандай хақысы бар дегенде, осы кітаптарды оқыңыздар, көріңіздер, қандай өнегелі сөз қалды, не мәселе сол кезде өзекті болды, оқу керек. Егер біз өз тұлғамызды өзіміз қадірлеп, өзіміз оқымасақ, кім шеттен келіп, басқа жақтан келіп біреуге әспеттеп бермейді ғой. Сондықтан осы тұрғыда осындай да бір базына сынайтқым келеді. Мүмкін көрермендердің өзінің айтар деректері бар шығар. Сіздерге хабарласа ала ма Қырбаласы? Әрине, біз Қырбаласы түгел жаңа әлеуметтік желілерде бармыз. Қандай да бір директор айтып, немесе тіпті осы жұмысқа мен кіріскім келеді, осындай өне бойымда тұнып тұрған күш қуат бар дейтін жастар болса, біз өте қызыға қарсы аламыз. Келіңіздер, бұл жұмыс бәрімізге ортақ, аталарымыз біз үшін құрбан болды, осы жұмыста біз де олар үшін істеуге тиістіміз. Рахмет дейміз студиямызға келгеніңізге. Енді алдағы ізденістеріңізге сәттілік тілейміз. Қырбаласының жұмысына сәттілік тілейміз. Шақырғандарыңызға көп рахмет. Құрметті телекөрермен, біз тікелей эфирде бағдарламамызды одан әрмен қарай жалғастырамыз және дәл қазір біз әдемі бейнебаянмен бағдарламамызды әрі қарай жалғаймыз.
Қайырлы таң, құрметті көрермен, тікелей эфирде таң шолпан. Биыл Елордадағы Қазақ ұлттық өнер университетінің көркем фильм режиссурасы мамандығы бойынша оқу бітіретін алғашқы жоғары курс студенттері диплом жұмысын қорғады. Айта кетейік, жоғарғы курс студенттері Талғат Теменовтың шеберханасында дәріс алған, сонымен болашақ кинорежиссерлардың тырнақалды туындылары қандай бағытта тілшіміз танысып қайтқан болатын, дәл қазір бірге көрейік. Диплом жұмысын қорғауға келген түлектер комиссияға өздері түсірген қысқаметражды фильмін ұсынды. Олар оқу кезінде көңілге тоқығанымен түйгенін 15-20 минутқа сыйдырып, қазіргі қоғамдағы өзекті мәселелерді көтеруге тырысыпты. Ойынға берілген жас бала туралы игроман дейміз, соғыс ойындарын көп ойнайтын, сонымен өзі тұйық, адамдармен араласпайтын жігіт туралы фильм. Бір күні жаңа ойнап отырып, түнде дүрсін дауысты естиді. Ол дауысты естігеннен кейін жаңағы барып қараса, жаңағы ойындағы жүрген солдат үйінің ішінде өзінің жаңағы кейіпкері дейміз, өзінің жаңағы үйінде сондай пайда болады. Ерекше сюжет желісімен түсірілген фильм жастардың бойында жағымсыз қасиеттердің кездесуі оның арғы тегіне де байланысты деген ойды жеткізеді. Оның бүгінгі таңдағы жаңағы сезініп отқан бүкіл сезімдері, ол жаңағы жоғалып кеткен кезіндегі атасының сезімдері. Трансгенерационные связи, деп аталады. Және де, енді қазір бізде радология деп шығып жатыр, тектанушылық. Ол жерде де жаңағы ол ғылым жаңағы осыны зерттейді. Қалай жаңағы тектен не беріледі, аталарымыздан не беріледі деген сияқты. Сондай ақ фильм түсіріп отбасы институтының маңызын айшықтағандар да болды. Жалдамалы пәтер. Бүгінгі таңдағы жастардың жаңағы басындағы қиын мәселелерді көрсеткім келеді деп отырсыз, иә? Дәл солай. Мен өзім тоже. Толығырақ айта кетсеңіз, оқиға желісі бойынша, иә? Оқиға желісі бойынша айтатын болсақ, жас отбасы, әйелі, қызы бар. Жалдамалы пәтерде тұрады. Күйеуі таксовойда жұмыс істейді. Осы Астана қаласында мен осыдан бірнеше жыл алдын естіген историям бар еді. Бір кісі әйелі мен күйеуі қыздар ауырады екен. Үйлерін сатып, қызын операция істетуге шетелде банктен шығып таксиге отырады, сөмкелерін ұмытып кетеді. Бірақ таксист оларға жеткізіп береді. О бастағы идеяны кадрға сыйдырып, көрерменге жеткізу үшін шексіз фантазиядан бөлек сан саладан хабардар да болу керек екен. Сондықтан да Қазақ ұлттық өнер университетінің көркем фильм режиссурасы мамандығының жоғары курсына әртүрлі сала мамандар да қабылданады. Тек қабілет керек. Режиссура мамандығы бұл 8 қырлы емес, 80 қырлы дарынды бойына жинаған адам болу керек. Сондықтан бізге қай салада қызмет етпесін, қай салада болмасын, сосын және біздердегі олардың жасына қазір бізде шектеу қойылмайды. Жоғарғы курстың бір қасиеті, сондықтан бізге дарынды, талантты, оқыған, интеллектуалы мықты азаматтар керек. Бұлардың барлығы ертеңгі өнер айдынына, кино мұхитына еңбек ететін жастарды білеміз. Биылғы түлектер ұсынған фильмдер мен емтихан нәтижесі жастардың таланты мен шеберлігін анық байқатты. Қазақстандық кинематографияны дамыту үшін осындай жас режиссерлерге мейлінше көңіл бөліп қолдау танытқан жөн, дейді мамандар. Қазіргі замандағы ол кино дегенмен сол нөмір бірінші ең негізгі өнердің түрі. Сондықтан біз өзімізше бөлек кино мамандығын дайындайтын жоғары оқу орнын ашуымыз керек. Дипломдық жұмыс қорғауға емес, құдды бір кинотеатрға барғандай әсер алдық. Бірінен бір асатын әр автордың жұмысынан ой түйіп шығасың. Қазаққа Оскар сыйлайтын болашақ режиссер осы жастардың арасында болуы да мүмкін. Сән салондар десе, біздер әсіресе қыз келіншектер бір ерекше қуанамыз. Себебі күн сайын әдемленіп, шашты бояп, тырнақтарды жөндеп күтініп жүру әр келіншектің арманы. Енді дегенмен, Гүлнұр ханым, сән салоны жиі бара берудің өзі бәріміздің қалтамызды көтере бермейді. Қазіргі нарық бағасымен қарасақ, сән салонын ұстаудың өзі бір тиімді.
Я дегенмен қыз-келіншектердің осы арманын орындап жүрген бір жігіт бар екен. Ол Көкшетау қаласының тұрғыны, тағы бір қайырымдылық шарасын жүзеге асырып жатыр. Яғни мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған тегін сән салоны. Сюжеттен көрейікші. Көкшетауда Ерболат Қажының есімі көпшілікке жақсы таныс. Ол әрдайым кез келген қайырымдылық істің басы қасында жүреді. Бұл жолы Ерболат мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған сән салонын ашты. Мұнда көрсетілетін қызметтің бәрі тегін. Вот открываю салон благотворительный. Бұған дейін аз қамтылған отбасы балалар үшін тегін жұмыс істейтін бокс және би үйірмесін ашқан едім. Өзімді патриот деп санау үшін алдымен халыққа жақын болуым керек деп есептеймін. Мүмкіндігіме қарай адамдарға көмектесуге тырысамын. Карантин кезінде мұқтаж адамдарға азық түрік те тараттық. Әлі де жоспарым көп. Әрі қарай да мұқтаж жандардан қолдан келген көмегімді аямай игі істер жасаймын. Ерболат Қажының осындай қайырымды істерді қолға алғанына 4 жылдан асыпты. Жас кәсіпкердің бұл бастамасына жергілікті билік өкілдері де барынша қолдау білдіріп келеді. Егеменді елдің осындай жастар болса, жүрегі бар. Елге деген бір сондай көмек жасайық деп. Елге деген бір сондай бір манағы қайырымдық деген ол халыққа деген халықты дамытуға тегін болатын осындай жақсы шал көп болсын деп ойлаймын. Ал біз мәдениет басқармасы боп әр қашанда вот Ерболатты қолдап, әр қашанда бастамасына қатысып, қолымыздан келгенімізді міндетті түрде қолдаймыз. Жалпы Ерболат оның алдында бокс секцияларын ашты, одан басқа би секцияларын ашты. Бұл да біздің жастарға бір жаңағы балалардың бос уақытын тиімді пайдаланудың бір тиімділігі болып отыр. Алдағы уақытта барлық өзінің алдына қойған мақсаттарына, жетістіктеріне жете беруіне тілектеспіз. Жас кәсіпкер мұнымен тоқтап қалмақ емес. Алдағы уақытта ол музыка мен көркем сурет үйірмесінің және ағылшын тілінің курсын ашуды жоспарлап отыр. Өте бір қызықты бейне сюжет екен. Мен де енді қазір емін тапқан адамға неше түрлі кәсіптің түрі бар. Және ары қарай дамытатын болсаңыз, енді ол өзіңіздің еншіңіздегі дүние екені белгілі. Қымбат телекөрермен, біз бағдарламамызды одан ары қарай жалғастырамыз. Және қымбат телекөрермен, сәлден кейін біздің студиямызға дүниежүзілік таланттар сайысында домбыраның үнімен бірінші орынды иемденіп келген Темірлан және Ернат студиямызға келеді. Және кеше түнде Азия чемпионатында бокстан 8 алтын, 1 күміс жеңіп алған жеңімпаз аруларымыз сұхбат береді. Сонымен қатар шарын оқиғасында оқушы қызды құтқарып алған облыстық төтенше жағдайлар департаменті азаматтық қорғаныс басқармасының аға офицері Ералы Разықұлпен құтқарылған Зеренің ата-анасымен скайп желісі арқылы байланысқа шығамыз. Енді шарындағы селдің кесірінен екі адам қаза тапты. Соңғы уақыттарда дәл осындай оқиғалар әр елде орын алып жатыр екен. Мысалы, Ресей еліндегі Алтай өңірінде бір тәулік бұрын бұршақ араласқан жаңбырлы дауыл болды. Үйлерді қиратып, шатырларды да ұшырып әкеткен екен. Мінекей арнайы видеосын біз алып, өздеріңізге ұсынып отырмыз. Табиғаттың енді апат айтып келмейтіні белгілі әрине. Сұмдық құпты ғой, кәдімгі. Кәдімгідей қорқынышты. Ал Индонезияда осы демалыс күндері кеме өртеніп, 181 адам құтқарылды. Оның ішінде 22 бала, 14 экипаж мүшесі бар. Адамдар суға секіріп аман қалды, ал құтқарушылар оқиға орны жылдам жетіп, барлығын аман алып шықты. Табиғаттың тосын мінезі дейді осында енді кей кезде болып тұратын жағдайлар ғой. Қымбатты көрермен, соңғы жаңалықтарды, эксклюзивті сұхбаттарды өткізіп алмаңыздар, бізбен бірге болыңыздар. Шығып қалып тұнау, кешігіп жолық тұнау, көрінбес көріп тұмау маралым. Мен сізде бақытты бол бағалым, маралым, маралым, маралым айы. Ешкімге ұқсамайды жанарың, маралым, маралым, маралым айы. Ақ жүзің жаңа жауған қардай, жалғызым жарқыраған таңдай. Тағы
саған қандай, қандай, жаным балдай. Мен сені еркелетем талай, қалағын көркем екен арай. Өзіңнен ерте кетем қалай, қалай, жаным қабай. Бақыт құшқан адам, қолымнан ұстамаған, ешкімге ұқсамаған маралым. Сол үшін көзім дама қарадым, маралым, маралым, маралым ай. Қасымда өзің болма қаламын, маралым, маралым, маралым ай. Ақ жүзің жаңа жауған қардай, жалғызым жарқыраған таңдай. Теңе бір тағы саған қандай, қандай, жаным балдай. Мен сені еркелетем талай, қылығым көркем екен арай. Өзіңнен ерте кетем қалай, қалай, жаным қабай. Қандай, қандай, жаным балдай. Мен сені еркелетем талай, қалаған көркем екен арай. Өзіңнен ерте кетем қалай, қалай, жаным қабай. Өзіңнен ерте кетем қалай, қалай, жаным қалай. Ұлттық арна тікелей эфир, Таң Шолпан, қымбат телекөрермен, бағдарламамызды одан ары қарай жалғастырамыз. 29 мамыр күні Алматы облысы Шарын шатқал аумағында қысқа мерзімді қатты жауын түсіп, соңы батпақты селге ұласты. Салдарынан екі адам қайтыс болған. Бұл күні Алматы қаласындағы нөмірі 199 мектептің 8 оқушысы экскурсияда шатқалда болған. Олардың жанында 5 ата-ана және 3 мұғалім болған көрінеді. Дегенмен сел зардабынан 1 оқушы және 1 мұғалім қайтыс болды. Сел кезінде жоғалған 11 жасар қыз кеше 30 мамыр күні таңертен аман есен табылды. Қыз бала 2021 жылғы 30 мамырда сағат 09:34 аман есен құтқарылды. Құтқарылған Зере селмен ағып кеткен. Министрліктің ресми өкілі Талғат Уәлидің хабарлауынша, қыз табылған жер жағалау жартасты және өтуге қиын жер саналады. Дәл қазір енді қымбат телекөрермен, Зерені алып шыққан құтқарушы облыстық төтенше жағдайлар департаменті азаматтық қорғаныс басқармасының аға офицері Ералы Разақұлов Skype желісі бойынша бізбен дәл қазір тікелей эфирде байланыста. Ералы мырза, ассаламу алейкум. Аха, сіз тікелей эфирдесіз, Ұлттық арнаның эфирінде. Енді осы жағдайды өзіңіздің аузыңыздан естісек, қалай болды, айтып берсеңіз. Негізінде басына бастап айтып өтсем болады, қысқадан қысқа. Өздеріңіз атап өткенде 29 мамырда орын алған оқиға. Сол күндері біздің жергілікті төтенше жағдайлар бөлімдері және Ұйғыр ауданының полиция бөлімдері бірге жұмылдырып, бірден іздестіру жұмыстары ұйымдастырылды. Сол күні біз Талдықорған қаласынан сол Шарын шатқалына жеткенше дейін бір 4-5 сағат шамасында уақыт өтті. Біз жеткеннен кейін сол жұмыстар бірден қараңғы батқанға дейін жүргізілді. Одан кейін
қауіпсіздік шаралары бойынша түнгі уақытта іздеу жұмыстары. Одан ары келесі күні 30 мамырда сағат 4-тен бастап дайындау жұмыстары жүргізіліп, сағат 5-тен қайтып іздестіру жұмыстары жалғастырылды. Сол бір 40 адам шамасында өзеннің арғы бергі шетінен төменнен жоғары қарай жаңа оқиға болған жерге дейін сол бағытта іздеу жұмыстары жаңартылды. Соның нәтижесі бойынша, өздеріңіз атап өткендей, 9:30 шамасында қызды тапты деген хабарнама алдық. Біз радиостанция арқылы байланыста болдық. Сол енді мен өзім алып шыққан жоқпын жеке басты. Негізінде мен сол республикалық жедел құтқару жасағының құрамында бірге болдым. Бірге жаңа құтқару жұмыстарына қатыстым. Жеке басым өзім алып шықты дегенде енді жалпы жасақтың еңбегі ғой енді. Үлкен жұмыс. Жалпы Шарын шатқалында бұрын соңды бұндай төтенше жағдайлар болып кездеспеді. Жалпы қауіпті жерлер бар ма осы маңайда? Бұндай жағдай статистика бойынша 91 жылы мен 92 жылдары болған екен. Бұдан былай сондай қауіпті жерлер негізінде былай Шарын шатқалы негізінде өзінің бүйтіп қарасан жедел жан-жақтың бәрі де қауіпсіз шараларын сақтанбаса құлап кетуі, домалап кетуі деген мәселелер туындайды. Өте сақ болу керек, әрине ол жерде жай өзі тау арасында жүру білмейтін адамдар болса, өте қауіпті. Осы Шарын шатқалында бір белгілі бір сіздермен ақылдасылған алдын ала келісілген бір туристік маршрут бар ма? Туристік жол, мына жаққа жүруге қай жерге баруға болады, болмайды деген секілді. Жүруге болмайды, мына жаққа қарай шықпаңдар деген бір жазулар, ескертпе жазулары қойылған ба? Негізінде ол жерде ол біздің қарамағымызға жататын объект емес қой ол. Олар өздері жаңа Шарын шатқалының өздерінің қызметкерлері, олар өздері жаңағы қалайса болады. Жеке кәсіпкерліктердің бірлері болып тұр, сонда олар өздері ұйымдастырып жұмыстарын жүргізіп жатыр, олар өздері мысалы. Бізбен келісілген маршруттар, ондай маршруттар жоқ деп айтамын. Біздің қарамағымызға жатпайтын нәрсе ол. Көп рахмет сұрағым. Дегенмен де осы Шарын шатқалында болған кісілер жақсы біледі. Енді өз басым сендер болдыңдар ма, болмадыңдар ма білмеймін. Мен барған кезде кәдімгідей қай жермен жүруге болады, болмайды деген кәдімгідей жолы бәрі көрініп тұрады. Бала болғаннан кейін байқамай қалады ғой, әрі жүгіреді, бері жүгіреді деген сияқты. Бірақ дегенмен де сақтық шараларын осындай жерге барған кезде міндетті түрде ұстаздар тарапынан, арнайы осындай төтенше жағдай департаменті тарапынан міндетті түрде ескертулер болғаны дұрыс сияқты. Иә, жалпы сол күні құтқару шаралары қанша уақытқа созылды? Ерал Мырза. Сол күні ма, 30 күні ма, 29 күні ма? 29-30. Осы екі күнде, екі күнің ішінде қанша құтқарушы атсалысты, құтқару операциясына қанша уақытқа созылды? Былайша айтқан кезде, бізден төтенше жағдайлар департаментінен 60 адам жұмылдырылды, бір кинологиялар десек. Республикалық жедел құтқару жасағының 11 қызметкерлері, соның ішінде 2 кинологиялық есеп болды. Жергілікті атқарушы органдарына ұрауданың 20 адам шама, 20 адам жұмылдырды. Полиция бөлімінен 20 адам, Шарын шатқалының өзен қызметкерлері 20 адам, медициналық ауруханадан қызметкерлері болды. Оның бәріміздің үйінде жалпы 100-ден астам адам ғой. Иә, 100-ден астам адам болды. Ерал Мырза, енді жаз мезгілі келді ғой, жалпы демалысқа шығушылардың қатары көбейеді. Сақтық шараларын қалай сақтау керек? Енді төтенше жағдай департаментінің маманы ретінде бұл ретте қандай кеңес айтасыз? Әрине, жаз маусымы басталғанымен қазір жазда адамдар демалуға шығады,
отпускілер жазылып, жылғы жұмыс демалыстарына шығады, еңбек демалыстарына, иә. Демалған кезде сақтық шараларының қатарына жаңа ең бірінші су айдындарында, иә, су айдындарында орыстыру болады. Қауіпсіз шараларын сақтау керек. Сосын кейін өртке қарсы қауіпсіз шараларын ормандарда, далаларда, бәрі бекіністерге шығарып, өздерінің қауіпсіз шараларын өрт сөндіріп, өртке қарсы қауіпсіз шараларын, сосын жаңағындай туристермен жаңағындай жердерге шатқалдар жерге тауларға барады. Өте сақ мұқият болу керек. Бізбен негізі жедел төтенше жағдайлар департаментімен әрдайым осы бағытта да жұмыстар жүргізіледі. Біз тек қана интернет желісінде арқылы емес, былай да өзіміз жүріп те қағаздар таратқан қауіпті шараларын сақтаңыздар деп айтамын. Жалпы біздің халыққа сол қауіпті шараларды біз айтқанда құлақ түріп кішкене бетпен қараса деген ойда сондай не бар да. Жақсы, рахмет дейміз, Ералы мырза, алғыс білдіреміз. Енді бейбіт күннің батырларының ерлігі дәл осындай. Жалпы қазақ елінің атынан өздеріңізге мың алғыс, аман болыңыздар. Құрметті ата-аналар, енді соңғы уақытта селфиге түсемін деп суға ағып кеткен, терезе алдына шығып абайсызда құлаған балалардың оқыс оқиғалары тіркеліп жатыр. Балаларымыз үшін каникул уақытында барынша сақтық шараларын сақтауға шақырамыз. Енді қымбатты көрермендер, бағдарламамызды әрі қарай жағымды жаңалықпен жалғастырайық, иә. Ақтауда суға түсу маусымы басталды. Күн ыссыса отбасымызбен суға асығатынымыз белгілі. Каникул кезі, еңбек демалыс кезінде барынша қауіпсіздік шараларын ұмытпаңыздар. Ақтаудан келіп түскен бейнематериалға назар салыңыздар. Күн ысығанда ақтаулықтар теңізге түсуге асығады. Ересектер су жағасында тынығып күнге қыздырса, балалар бос уақытын көңілді өткізеді. Демалған жақсы ғой әрине, бірақ қауіпсіздік шараларында ұмытпаған дұрыс. Иә, тұрғындардың басым бөлігі қауіпсіздік ережелеріне салғырт қарайды. Әсіресе тыйым салынған жерлерге шомылады. Соның кесірінен суға түсу маусымы басталмай жатып, қалада екі адам суға батып кетті. Ақтау қаласында екі жер бар. Суға тыйым салынған, бұл деген мына аллея Тарас Шевченконың жағалауы и гостиница Ривер деген сол жағы. Оған қарай тағы да бізде суға түспейтін жерлерде басқа жерлер, мына жабдықталмаған жерлер де бар көп ондай. Біздің тұрғындар соған қарамай ақ тыйым салған жерлерге де арнайы жабдықтар қойылмаған жерлерге де суға түсе береді. Қаладағы суға шомылуға қауіпті аймақтардың бірі осы жер. Бірақ қызыл әріптермен жазылған ескерту белгісіне қарамастан жастар жағы мұнда көп келеді. Себебі жартастан құлдилап суға секіргенді жақсы көреді екен. Көбіне жел болады. Желдің уақытында суға түскен кезде ол тастан секіргеннен кейін қайта құрлыққа шығармайды. Соған байланысты секірген адам тыйым салынған, иә. Секірген адам суға түсіп міне алмағандықтан шаршайды. Суға барады. Мерт болады. Мұндай жағдайлар жиі бола ма? Жиі болады. Әсіресе осы маңда және Шора каналында. Құтқарушылар жасағы кірпік қақпай күні-түні жағалауды күзетеді. Олар қажет кезде керек орнынан табылуға, оқыс оқиға кезінде меніңше қырағылық танытуға барын салады. Суда құтқару қызметіндегі 44 құтқарушының бәрі де кәсіби білікті маман, бірақ олар теңіздің қауіпті аймақтарын толық қамти алмайды екен. Сондықтан қаладағы полиция департаменті де суға шомылуға арналмаған орындарды бақылауға алмақ. Күз түскенше көк айдында жағалайтын тұрғындар үшін профилактикалық шаралар мен рейдтер маусым соңына дейін жүргізіледі. Енді біз бағдарламаны ары қарай жалғастырайық. Жаңа ғана біз төтенше жағдайлар департаменті Алматы облысы бойынша арнайы маманмен тікелей скайп қашқан болатынбыз. Сәлден кейін осы құтқарылған кішкентай зеренің ата-анасымен біз тікелей тағы да байланысқа шығамыз. Арнамыздан алыстамаңыздар, біз жалғастырайық, иә. Енді осы суға түсу
жаз маусымы деп жатырмыз ғой. Осы тақырыпты пайдалана отырып, қыз келіншектерге кішігірім кенес беріп кетсе білеке. Шынымен де жазғы кезде күн теріңізге қатты әсер ететін ол рас. Енді қауіпсіздік шараларымен қатар теріңізді күннен қорғайтын надай креммен, көзіңізді көлегейлеп тұратын надай жаздық бас киіммен, және әсел қазір көзіне көзілдірік киіп алды ғой, міндетті түрде көзілдірікті үнемі киіп жүруді әдетке айналдыру керек. Себебі көктем мен жазда түскен қара дақтарды кетіру өте қиын, әрі күн теріңізді әлсіретіп, көзіңіздің айналасындағы ұсақ ажымдердің ерте түсуіне септігін тигізеді. Иә, әселен, осындай әдемі кеңестерден кейін әдемі бір ән тыңдасақ қалай? Тыңдап алайық. Кеттік. Ананың жүрегі таудан биік, даладай кең. Әрине, дәл қазір қымбат телекөрермен, енді біз шынымен балапаным деп шырылдаған, жаңа айтып кеткенімізде Шарын шатқалындағы құтқарылған кішкентай Зеренің анасы дәл қазір Зеренің жанында екен. Емханада біз тікелей байланысқа Зеренің әкесімен шықпақпыз. Зеренің жағдай қалай екен сұрап білмеппіз, сондықтан санаулы минуттардан кейін біз байланысқа шығамыз. Дәл қазір енді сол Шарын шатқалынан құтқарылған кішкентай Зеренің әкесі Ұлан Әбішев мырзамен тікелей эфирде байланысқа алып тұрмыз. Ұлан мырза, ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам.
Зеренің қазіргі хал жағдай қалай? Жақсы, кеше бардым, сөйлестім, бәрі жақсы. Аллаға шүкір, жаңа сабиналар бар. Чуть-чуть переохлаждение дейді, осы суық деген. Жаңа кіші кірдірім, сотрясениесі бар деді. Қатты шошып қалмап па? Мен ойлаймын, мен басында енді сөйлеп отырдық, кішкене болса да шоқ сезімім, өйткені тауып алдық қанша сағаттан кейін, Аллаһтың қалауымен. Бір енді сенбейтін оқиға ғой, былай айтсаңыз. Мысалы түн екі сутка ұйықтамаса, түнімен де соны ойланып шығып, Аллаһтың берген бір несі ғой. Иә, енді осы ретте Ұлан мырза, анасының жағдайы қалай? Қазір ол кісі осы хабарды естігеннен кейін қатты бір күйзеліске ұшыраған сияқты. Денсаулығы қалай? Қазір мамасының? Денсаулығы жақсы, ол да енді бірге жүрдік қой сол жақта біз. Ауруханада иә ол кісі қазір? Иә, Зеренің қасында. Мектеп оқушыларымен бірге жалпы экскурсияға шыққан иә Шарын шатқалына. Нешеде шықты? Сағат таңғы 7-де мектепке апардық. Сағат 7-ден 56 кеткенде, примерно 8-ге таман айттым, автобусқа отырдық дедім. Жүрдік деп айтқанда отырдық дедім. Ары қарай сосын анасымен хабарласып отырдық. Содан кейін қашан хабарласты? Ол одан кейін хабарласқан жоқ, анасымен хабарласты. Точно уақытын білмеймін, ол енді жеткенше жолда болу керек. Шарынға жеткеннен кейін білесіз, уже ол жақта байланыс ұстамайды. Енді бұл экскурсия оқу жылының аяқталуына орай ұйымдастырылған экскурсия болып тұр ғой, иә? Балалардың каникул алдындағы басын бір жинап. Бірінші майда болу керек болатын, сосын жаңағы ауа райының қолайсыздығына байланысты ауысып шегерілді кейінге. Енді төтенше бұл жағдайда сіздерге кім хабарлады, қалай естідіңіздер? Мен өзім сағат 4-ті естідім, бір аудио жазба жіберді әйелім. Мынау шын ба деді, жаңағындай Шарында осындай не болады екен деп. Сосын білмеймін дедім, ешқай жерден жаңалықтарда жоқ деді. Сосын бір 10 минуттан екіншісін жіберді, айтты. Именно сол жерде поток болған екен. Бұл поток болған и жаңағындай. Именно осы класс па, осы мектептің балдары соған кішкене не алған дейді, жарақат алған дейді. Сосын ол жаққа бәріміз қандаймыз, ешкімге хабарласа алмадым. Сол сағат 4-те Шарынға қарай шығып кеттім мен өзім машинамен. Сізге әлеуметтік желі арқылы, WhatsApp арқылы келді ақпарат иә? Иә, WhatsApp арқылы. WhatsApp-тан. Иә, шынымен күтпеген жағдай. Сіз өзіңіз сол құтқару аймағына бардыңыз ба? Қолыңызға не болған? Құтқару жұмыстарына қатыстыңыз ба? Иә, мен бардым. Барғанда жеткен кезде уже информация жан жақтан звондап біліп жаттым, и қайтыс болған екі адам фамилиясын сұрадым, сосын без вести пропавший деп жаңағы менің қызымды білесің. Сосын жаңағы бір майор атын ұмытып қалдым, сол кісі аяқ киім тауып алдық деді. Сол кезде жаңағы қызыңыздың аяқ киімі қандай дедім, мен айттым Найк деп едім, тура соны көрсетті. Бірақ сенбедім, соңына дейін бастыға жаңағы Шарынға суға дейін үш рет барып түсіп барлық жақты іздедім. Одан шыққаннан кейін іздедім, кешкі сағат 6 жарымнан табылғанша іздедім. Ол ар жақтан да бер жақтан да достарым келді, шешесіне келді. Шын керек андай социалдық эффект дейді ғой, өзімде де болды. Мен ешкімге мән берген жоқпын, соны қалай болған білмеймін. Шарымды былай жаққа 30 километр жаққа ар жаққа да барып, бер жағынан 10 километр жаққа да жүріп табуға тырыстық, жүрек жібермеді ғой былай айтқанда. Іздеуге нешеде шықтыңыз, қай жерден табылды Зере? Зере жаңағы оқиға болған жерден төмен қарай, мысалы оқиға болған жер бар, жаңағы сел болған жер. Ол Шарынға дейін мен білмеймін, шамасы 500-700 метрдің ортасы шығар Шарын өзінен дейін. Сосын бір очевидцінің бір фотографиясын маған көрсетті таңғы 4-те. Ана қызым именно тырмысып тұрып келе жатқанын алыстан түсірген ба әлде жақыннан түсірген ба білмеймін, скриншотта ол жерде ар жағында Шарын өзені тұр 4 метр жерде. Сол кезде очевидец айтады, сол тұрып келе жатқан кезде ана ағызып Шарын өзеніне қарай алып кетті дейді. Сол кезде мен надежда болды да, жаным жаңағында 500 метр таспен оралып шықса да ар жақта да жармасады деген екен өміріме. Иә, шынымен де ата ана
шам сағаттан кейін табылды. Сонда жанын айналасында жүрген екен жоғар жақта. Айғалап айтеді шешесі екеміз. Түнде, түнгі сағат. Айтеріңіз. Я сол түнгі сағат үште жоғар жақпен жаңа барып, сол жар біткен жерге дейін барып, сол жерге барып, айғалап не істегенгізді сонда. Ол деген ашағында бір төмен қарайды. Құзға 1,5 километр деді, 501 жарды. Сол төбесінде тұрған екеміз ол қызымыз деп. Ол естідім ба сол жерде, біз сол жерге келдік қой десіп, жоқ дейді түнде. Дейдім ба шаршап ұйықтағаным екен сондай шығар. Өзі айтып қой, түнде айғайлаған жоқпын жаңағындай. Аңдар келе ма деп, күндіз келген күттім ба. Зере, үйден шыққаннан кейін жалпы қанша уақыт өтті? Қанша уақыттан кейін табылды? Құтқарылғанға дейін? Таңғы 7-де барды. 8-де Ержан деген егер деді, сол кісі жаңа шарын ар жағын көрді. Бер жақтан біз қасына барғаннан көрінбейді де ол қыз болғаннан кейін. Шарында біле сол шатқалдан. Ар жағынан сол кісі тауыпты, помоги деп айғайлапты. Сонда шамасы 8 жан болса 23 сағат қой. 23 сағат, 22 сағат. Бір тәулік қой? Бір тәулік. Бір тәулік. Жақсы, енді Алла амандығын берсін дейміз. Өздеріңізге сабыр берсін. Аман болыңыздар. Зеренің жағдайы тездетіп жақсы болып кетсін деген біз барша қазақ елінің атынан тілек айтамыз өзіңізге. Аман болыңыз. Әмин. Рахмет. Құрметті телекөрермен, енді әрине ең бастысы амандық тілейміз. Еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын деген біз деген осылай айтқан таңғы тілегіміз қабыл болсыншы. Иә, енді осындай жағдайлар ата-ана үшін әрине оңай дүние емес. Оны тек сол сәтте, сол жаңалықты естіген сәттегі ата-ана ғана сезінуі мүмкін. Сондықтан да балаларыңызға абай болыңыздар. Қазіргі жазғы маусым демалыс кезінде қадағалап отырыңыздар балаларыңызды. Біз енді бағдарламаны әрі қарай жақсы сүйінші жаңалықпен жалғастырайық. Танымал домбырашылар Темірлан мен Ернат Ұлыбританиядағы Golden Time Talent әлемдік байқауында 68 мемлекеттің өкілімен додаға қатар түсіп, бірінші орынды иеленді. Ұшақтан сөз сала қазір жігіттер біздің студиямызға қонаққа келді. Қарсы алайық. Қарсы алайық. Қарсы алайық. Қарсы алайық. Әлемді таңғалдырған жұлдыздар. Таңға эксклюзив. Қайырлы таң, қош келдіңіздер. Сәлем. Құтты болсын. Қайырлы таң. Сәлем. Қуасыз. Ал жігіттер, жеңістерің құтты болсын. Рахмет. Көңілгелерің қалай? Жақсы, керемет. Енді мінекей көптен күткен жігіттердің мінекей байқаудың жеңімпазы, арнайы марапаты, мінекей құтты болсын. Енді біз, қымбатты көрермендер, біз жігіттердің қазір күйін тыңдаймыз ба, әлде бірінші жаңалықтармен бөліскеміз дұрыс па екен? Иә, онда сөйлесіп алайық. Сөйлесіп алайық, сосын түрге шығыңдар. Кезек көреміз, қош келдіңіздер. Түрге. Ұстап жүре беріңіздер, Гүлді. Көңіл күйлерің қалай? Жақсы, рахмет. Енді бұл әрине өздеріңді мен өте жақсы білем ғой. Осы байқауға біраз уақыт дайындалдыңдар. Жоспарда болды. Қайырлы таң. Рахмет. Бұл байқауға жарты жыл дайындалдық. Жалпы бұл жоба енді қазір әлемдік пандемия болып жатыр дейміз. Сол себепті бірінші деңгейіміз, бірінші жаңа кезеңіміз Нұрғиса Құрманғазы аталарымыздың күйін орындап, келесі кезеңде енді гранд финал дейміз. Сол кезде Вивальдидің «Шторм», яғни «Времена года цикл». Сол «Времена года циклының» үшінші бөлімі «Жаз», соның үшінші бөлімі тақтық домбырада. Енді осы байқауға жарты жыл дайындалдық деп айтып жатырсыңдар. Осыдан жарты жыл бұрын Алматыға қоныс аудардыңдар. Осының нәтижесі ме екен Астанада жүргенде? Енді қандай жоспарда болды, бірақ дайындық жұмыстары Алматыда болды, иә? Қазір жалпы енді біз Алматыда да, Астанада да екі ортада жүрміз, негізі шыны керек. Бірақ Алматыға көшіп кеттік бір жолта деген ондай әңгіме жоқ бізде ешқашан да. Жоқ, оны мен неге сұрап отырмын, Темірлан? Өзің әлеуметтік желіде, Инстаграм парақшаңда бөлістің ғой, Алматыға қоныс аударып жатырмыз деп. Енді қазіргі уақытта біздің бүкіл жұмысымыз, командамыз, Темірлан Ернат жалпы командасы үлкен ұжым қазір Алматы қаласында. Ол яғни өзіміздің жасалып жатқан дүниелердің бәрі, күйлеріміз Алматы қаласында. Сондықтан да
уақытша қазір Алматы қаласындамыз. Мінекей қазір біздің көрермендерге осы сүйінші жаңалығымызбен бөлісеміз деп осы видео тарады. Көрейік. Шынмен де енді өздерің осында бейне баян түсіргенде осындай әлеуметтік желі арқылы немі бөлісіп отырасыңдар көрермендермен. Осы жолғы түсірілген осы дүние бір керемет ерекше. Рахмет. Жоғары деңгейде түсірілген. Енді бұрынғы бейне баяндарды да жамандау болмайды, себебі әр бейне баянға арнайы бір жауапкершілікпен қарайсыңдар. Бірақ мынау ерекше. Рахмет үлкен. Енді біздің жасалып жатқан қазір жалпы жаңа айтып кеттім ғой командамыз деп. Үлкен ұжым болғаннан кейін Ернат екеуміздің бүкіл күйлеріміз қазіргі жазда осы жазда өзіміздің күй таспамыз шығады. Тағы да басқа жақсы жаңалықтарымыз бар, болашақты бөлісеміз. Енді бұл дүние жасағанда бұл Британиямен өзіміздің жаңа қазақстандық командамен бірігіп жасалған дүние. Шыны керек өзіміз де күткен жоқпыз бұндай нәтиже шығатынын. Күткен жоқпыз, бірақ біз сендік. Осындай үлкен бүкіл дүниежүзілік таланттар байқауында арнайы осындай жүлдеге және бірінші орын алатындарыңызға сенді біздің қазақ елі. Ернат, неге сөйлемей отырсың? Ернат, ұйқың баса алмай отырмын. Қалай өзіңде не жаңалық? Бүкіл жаңалықты Темірлан айтты. Жоқ, айтады ғой Ернат. Бізде бәрі жақсы, керемет көңіл күй. Әлде үйлендің ба? Әзірше бойдақпыз. Әлі жоспарда бар екен дегенменде, енді ол жаңалықпен де бөлісе жатар деп ойлаймын жігіттерді. Енді осындай қазақтың қара домбырасын бүкіл әлемдік деңгейге баш етіп, әлемдік деңгейде насихаттау ең басты мақсаттарың? Әрине, біз ол бастан жалпы сахнаға шыққаннан бастап, енді үлкен сахнаға шыққаннан бастап домбыраны әлемге танытамыз деген өзіміздің бір ұстанымымыз бар. Сол себепті де біз оған, қалай, орысша айтқанда не изменяем дейді ғой. Сол сияқты біздер болашақта үлкен жоспарымыз, жалпы осы айда, алдымыздағы айда үлкен жеке шығармашылық кешіміз өтеді. Басқа мемлекетте жақында бөлісеміз ол туралы. Тағы да басқа көп жаңалықтар бар. Енді қандай дүние болмасын, барлық бастамада, барлық адамның басында болып жатқан жағдайлар болсын, өзің талантына жасап жатқан осындай тірліктерінде барлығында да тұрақтылық, үлкен жауапкершілік болған дұрыс. Енді осы байқауда дүниежүзілік бүкіл әлемді қазақтың қара домбырасымен таңғалдырдыңдар. Бірақ дегенменде басқа да осы байқауға қатысушылардың ішінде өздерің бір бізге конкурент деген сондай қатысушылар болды ма? Ернат. Өзің айтып едің. Ернат сөйлесей? Тілім байланып отыр. Көптен бері студияға келмегенін көрініп тұр. Ернат қазір ағылшынша ғана сұхбат береді бізде. А, солай ма? Жарайды. Шетелдің азаматы. Конкурент болды дегенде домбыраға ешқандай конкурент жоқ қой ешқашан? Енді конкурент әрине болмайды, ол әрине біздің мақтанышымыз, біздің ұлттық рух ұрып тұрған жерде біз домбыраны бірінші орынға қоятынымыз сөзсіз ғой дегенмен де. Болды әрине мықты әрбір мемлекеттің өзінің. Біз енді шыны керек барлық бүкіл жаңа қатысушыларды қарап үлгермедік, бірақ өте көп болды. Қарап шыққанымыздың ішінде өте талантты жалпы музыканттар, қатысушылар өте көп болды. Енді конкурент әрине ол болған дұрыс, жалпы өнер адамына, жалпы біз енді конкурстарға әлде де қатысамыз, осы мен бұл соңы тоқтап қалдық деп айтпаймыз. Сондықтан да ол жақсы дүние конкурент болған. Бірақ жаңа мен неге сұрап жатырмын өздеріңді, осы әлемдік байқауларда бұрында бұл байқауға дейінде біраз үлкен әлемдік деңгейдегі байқауларға қатысып өздеріңді, сол өздерінің орталарындағы жаңағы басқа да қатысушылар осында әлемдік байқауларға, иә, осында аспаптарда орындайтындар ішінде сендерді танып қалды біраз ел, біраз мемлекет. Ол да өзінің бір көмегін, септігін тигізген болар, иә? Солай деп ойлаймыз өзіміз. Енді шетелде танымалсыңдар ғой бір сөзбен айтқанда. Енді бұл біздің өзіміздің жаңағы айтып кеттік қой. Біз өзімізді танытудың алдында ең бірінші танытатын ол домбыра. Ол солай болып қалады. Сондықтан да қазір енді
өзіміздің бауырымыз бар, жаңа Димашты домбырамен біраз елде танытып жатыр. Біздерде ат салысып жатырмыз. Сол себепті де ең басты мақсатымыз домбыраны әлемдік ареналарда, әлемдік сахналарда домбырамен шығу. Ол орындалып жатыр, алда да әлі. Енді дәл қазір бізді көріп отырған көрермендер, осы сұхбатты көріп отырсаңыздар, жігіттердің қолында домбырасы тұр. Неге тезірек бір күй орындамасқа деп күтіп отырған шығар, бірақ дегенмен де бір күйден қайыр жіберсеңіздер осы жерде. Сосын сахнаға шақырамыз. Онда былай істейік, қазір біз орындайтын шығармамыздың үзіндісін тартайық. Жалпы бұл шықпаған күй әлі. Осы жақында шығатын, содан бір өзін тартып. Сонда жақында шығатын болса, демек ол біздің студиямызда сауының басы кесіліп жатыр, ал кеттік. Үзінді болғаннан кейін, жарайды. Темірлан мен Ернар. Домбыраға да осылай билей жөнелгім келеді. Демек, біздің қазіргі уақыттағы жастардың қабылдауында, бүкіл әлемдік деңгейде қабылдауда осында ерекше дүниелермен қуантып жүре беріңдер. Және де біздің мемлекет тарапынан жалпы талантты жастарға үнемі қолдау жасалады. Және қазір біздің студиямыздан шыққаннан кейін қайда барасыңдар? Бір жерге барады деп мен естідім. Енді айтуға болады? Иә, айтуға. Енді қазір өзіміздің еліміздің президентінің қабылдауы, жалпы министрдің Ақтоты апайымыздың қабылдауына барайын деп отырмыз қазір. Бізден сәлем айта барыңдар? Айтамыз әрине. Енді жігіттерге осындай үлкен әлемдік бүкіл дүниежүзілік таланттар байқауында жеткен жетістіктері үшін әрине қуана отырып құттықтаймыз. Және де алдағы барлық мақсаттарыңа жете беріңдер деген тілек айтқымыз келеді. Және де өз басым өздеріңді жақсы білетін адам ретінде қалай өздеріңді бастағандарыңды, қалай алдыға мақсат қойдыңдар, қалай армандадыңдар, оның бәрін жақсы білгеннен кейін соған өздерінің еңбектерінің арқасында, осындай жауапкершіліктің арқасында үлкен жетістікке жетіп бастадыңдар. Жалғаса берсін, үлкен сәттілік тілейміз. Және де осындай жақсы жаңалықтарыңызбен бізді қуантып жүре беріңдер. Енді қымбатты көрермендер, біз Темірлан мен Ернатты Таңшолпанның қасиетті сахнасына шақырайық. Тамаша, тыңдайық. Қасылайық, Темірлан мен Ернаттың өнерін көруге бізде асықпыз. Қымбатты телекөрермен, қос жігіттің бірін қатты, бірін сәл-сәл кем бұраған жігіттер ғой. Түрге келіңіздер, түрге. Түрге шығыңыздар мына жерге. Таңшолпанның төрінде Темірлан мен Ернат, қарсы алыңыздар. Ерекше бір көңіл күй сыйлайды бізді көріп отырған көрермендер. Теледидардың дауысын жақсылап шығарсаңыздар болады. Шығарыңыздар, таң көңіл күй болсын, қабыл алыңыздар. Дүйсенбі күні қалай таңды қарсы алсаң, апта бойы дәл сондай көңіл күймен жүреді дейді. Жігіттер, жеңіс тапта болсын. Ернатты қасап отырмыз ғой, біз кеттік ал. Дайымыз ба?
шигная. Там аша. Біздің жігіттер, тағы да жеңістеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Мінекей мына жүлдені бүкіл дүниежүзілік байқаудан алып келген. Біз алғаш болып ұстауға қолымызға бұйырды. Осындай жеңістерің көп болсын, барлық жақсылықты тілейміз. Қайда жүрсеңдер де жолдарың болсын. Рухтанып, делебеміз қозып бір шабыттан тұрмыз, салыс білдіреміз. Үлкен рахмет сіздерге, жұмдарыңызға рахмет. Табыс тілейміз. Сәттілік. Қазақстан алға. Алға. Ұлттық арна эфирінде Таң Шолпан, қымбат телекөрермен, бағдарламамызды одан ары қарай жалғастырамыз. Және бүгін таңмен таласып өздеріңізден тағыға сүйінші сұрақ алып отырмыз. Сүйінші жаңалық, қазақ елі. Кеше Біріккен Араб Әмірлігі Дубай қаласында өткен Азия чемпионатында қыздардан 10 боксшымыз жеңімпаз атанды. 8 алтын, 1 күміс, 1 қоланы қоржынымызға салып, Дубайда әнұрамызды шырқатқан, туымызды желбіреткен чемпион қыздарымызбен дәл қазір скайппен байланысқа шығатын боламыз. Чемпион қыздарымызды атап өтсем, Марина Вольнова қола жүлде егері, Владислава Кухта күміс жүлде егері, Ләззат Күнгейбаева алтын, Алуа Балқыбаева алтын, Назым Қызайбай алтын, Дина Жоламан алтын, Римма Волосенко алтын, Милана Сафронова алтын, Валентина Хальзова алтын, Фариза Шолтай алтын, Алқай иеленген 8 ару. Шын жүректен құттықтаймыз. Дәл қазір енді Алаштың алтын қыздарымен біз тікелей эфирде байланысқа шығамыз. Қымбат телекөрермен, қайырлы таң, скайптамыз. Қайырлы таң, сәлеметсіздер ме? Қалайсыздар? Жеңіс құтты болсын қыздар. Алты Алаштың атынан дұғай-дұғай сәлем өздеріңізге. Естіліп тұрмыз ба? Көңіл күйлеріңіз қалай? Құтты болсын бәрі. Сәлем жолдап қойыңыздар Қанекей. Барша қазақ еліне. Қазақстан сәлем. Таң Шолпан деп қойыңыздар. Шолпан. Таңмен таласып еді бізден байланысқа шығып отыр. Осы Таң Шолпан үшін эксклюзивті сұхбат үшін, Таң Шолпанның барша көрермен үшін, қымбат телекөрермен, дәл қазір Дубайда қателеспесек сағат 7, иә? Сағат неше сіздерде? Екуларыңыз қанды ма? Әлде жеңістен кейін, әлі жеңістен кейінгі әсерде жүрсіздер ма? Демалуға уақыттарыңыз жоқ? Енді жеңіске жетер жол қалай болды? Қандай кезеңдерді өттіңіздер? Толығырақ айтып берсеңіздер сіздерді көріп отқан, күтіп отқан көрерменге. Назым ғой деме сөйліп жатқан. Назым, қаттырақ сөйлесеңіз, дауысыңызды шығарыңыз. Қызар бәрі жақсы дайындалды. Соның арқасында осында дәрежеге жетіп отырмыз. Барша қазақстандықтарға үлкен рахмет қолдау отқан. Біз барлық қолдауларды осында сезіндік. Үлкен рахмет. Енді бірден бүгін сіздердің жеңістеріңізді, жеңістеріңіз жайлы барлық жаңалық әлеметтік желіде жаза бастағаннан кейін, Google-ға Назым Қызайбай деп сала бастағаннан әлемдік бокс жұлдызының алтынын қағып кеткен Назым Қызайбай деген тақырыптар шыға бастады. Қарсыласыңыз туралы айтып берсеңіз. Қарсылам Үндістан боксшысы, әлемнің алты дүркін чемпионы болған, соны жендім, сонан кейін талай болған. Рахмет, енді Алуа, Дина сіздерде сөйлеп отырыңыздар. Марина қайда, Ләззат қайда, Римма қайда. Марина, Римма дейміз ғой. Дана жан Ләззат деп. Қалай бардыңыздар, қалай дайындалдыңыздар, айтып берсеңіздер. Сіздерде қосыла отырыңыздар, дауыстарың шығарыңыздар. Сборда жақсы дайындықтар болды. Сол тренерлердің арқасында осындай дәрежеге жеттік. Рахмет, Қазақстанда бәрі бізді қолдап жатыр. Үлкен айтам алғыс. Соның жемісін көріп жатырмыз. Енді осы жолы Азия чемпионатында біз өз аттарымызды қазақстанды тарихқа жаздық. Соған өте қуаныштымыз. Тарихта ол бірінші рет болған, олай 8-6, 1 күміс, 1 қола медаль. Өте қуаныштымыз соған.
басты қуаныш сол. Иә, біздің қыздарымыз қаншалықты нәзік болса, соншалықты мықты екендерін дәлелдеді тағы да, иә. Иә, нағыз қазақтың қызы екенін дейсіз ғой. Енді қай мектептің түлегісіздер? Мен жақсы Валиев атындағы спорт мектебінің түлегенімін. Жақсы. Қандай керемет. Өзбекәлі Жәнібек мектебін бітіргем. Марина. Қаласы Максим Горький атындағы мектеп түлегімін. Қостанай облысы Жаны Новопавлов ауылы. Орта мектебін оқимын. Мұның құмалдығыны Жұмабаев мектебі. Иә, келесі. Стилизнопольский район, поселок Федоровка. Мен екі мектепті бітірдім деп айтсам болады. Қазин өзіміздің облыстық дарынды интернатын бітірген едім. Я училась в Астане. Биологическое. Яғни оқыған мектептері білім алған. Иә, барша осы спорт мектептеріне, осы қалаларға, осы елдерге сәлем жолдаймыз ғой енді дәл қазір біз тікелей эфирде. Енді алтын қыздарымыздың арасында ана атанып үлгерген жан бар екен, Марина ханым, қателеспесек. Қайдасыз? Айтып кетіңізші өзіңіз жайлы. Марина, қолыңызды көтеріңізші. Қайдасың, Марина? Сәлем, Марина. Айтып өтіңізші ол қыздарыңыз туралы. Екі баланың анасы екенсіз. Кеше біздің қыздар топшарды. Біз өте қуаныштымыз. Біздің қазақ халқымызға үлкен алғы. Біз қыздарға чемпионатында сәттілік тілеймін. Иә, рахмет. Енді Марина айтып өтті ғой, біздің қыздар топ жарды деп, иә. Енді осы қыздардың арасында ана бақытына, ана болу бақытына ие болған бірден бір ару қыздарымыздың бірі Марина. Енді сіздің бақытыңыз қасыңыздағы қыздарға да жұғысты болсын. Спортты да, отбасында барлығын қатар алып жүрген қыздарымызбен әрқашанда мақтана. Марина, балаларыңыз нешеде? Естімей қалды ғой деймін. Мен ұлым 6-да, кішісі 4.5-да. Құдай-ай. Кішісі нешеде? 4.5-да. 4.5-да. Кішкентай екен әлі. Балаларыңыз енді спортқа жақын ба, боксқа бересіз ба өзіңіз? Өздері таңдайды. Дұрыс. Жақсы, енді чемпионат ары қарай жалғасады ғой, бүгін? Бүгін біздің балдарымыз шығады. Бүгін жігіттер шығады, иә? Ерлер құрамасы. Соларға қолдау көрсетеміз. Қандай керемет. Енді қоржынымызға тағы да алтындар түсе берсін деген біз таңғы тілегімізді айтайық. Және елге қашан келесіздер? Бұйырса үшіне келеміз. Күтеміз. Рахмет. Таңшолпан студиясында, Таңшолпан төрінде сіздерді міндетті түрде күтеміз. Жеңіс тілейміз. Ер азаматтарымызға бүгінде жеңіс тілейміз. Туымызды желбіретіп, аман есен жүре беріңіздер. Рахмет, алғыс білдіреміз. Тағы да құттықтаймыз өздеріңізді. Барша қазақ елінен өздеріңізге жалынды сәлем. Сүйінші жаңалықтарымыз көп болсын дейміз, қымбат телекөрермен. Енді тағы да бір айта кетейік. Бұрын соңды жалпы біріншілікте бұндай рекорд болмаған, бір елден осынша чемпион шыққаны, осынша алтын қоржынға түскені. Сондықтан да дәл қазір біздің қыздарымыз тікелей эфирде Таңшолпанға сұхбат беру үшін сағат таңғы 4-те оянып, сағат 7-де Дубайдың уақытымен бізбен бірге ұлттық арнаның эфирінде байланысқа шығып отыр. Сіздер үшін бәрі. Иә, сіздер үшін осы тамаша ән. Шеңіз құтты болсын. We'll be right back.
бойда қайрат күш-жігерің болса, сенің болса, шербетінде алым бас қамалың жоқ. Бойда қайрат күш-жігерің қалса, сенің болса, жетелейтін жемеске амалың көп. Сондықтан сен жалындаған жас шағында, бұл өмірден тек жасқанба. Өз қолыңмен жолыңды сал бола шағыңа, ұмтыла бер биікке аспанға. Көзің жайлы торса, ойна торса, қалғаны тек бір өзіңнің қолыңда. Шайқалмайтын ер мінезің болса, бәрін жаса, өзгелердің заңына сен бағынба. Сондықтан сен жалындаған жас шағында, бұл өмірден тек жасқанба. Ойда қайра көшке өз болса, мен жолыңды сал бола шағыңа. Бағдарламамызды жалғастырамыз. Мәтеле көрермен, бізде айтар қызықты ақпараттарымыз өте көп. Ғалымдар адамдарға 6-шы саусақ ойлап тапты. Не дейді? Иә. Шалыс естімедіңіздер, мінекей видео қазір көрсетеміз, назар салсаңыздар. 3D принтерде шығарылған саусақ адамның қалған 10 саусағы секілді дәл солай қимылдайды. Иә, естімеген елде көп, әлеуметтік желіде тараған мына видеода зерттеуге қатысқан қарапайым адамдар бұл саусақты тез меңгеріп алған секілді, құдды бір кәдімгі адамның бір дене мүшесі сияқты. Арқана, сен осындай қосымша саусақ сатылымға шықса, қалай? Маған 10 жетеді. Маған 10 жетеді. 11-ші қажет емес. 10-ма 5, сол 10-ма 5 жетеді. Егер де режиссер болсам, 6-шы саусақты алатын едім. Маған керек сияқты 6-шы саусақ. Пульт басуға керек. Енді қазір робототехника мен IT-дің дамыған кезеңінде ештеңеге таң қалуға болмайды. Мысалы, алматылық шебер пластиктен, темірден алып робот жасайды екен. Бейнематериалдан бірге көрейік. Бейнематериалдан бірге көрейік.
Көгілдір экраннан көріп жүрген фантастикалық фильм кейіпкерлері Алматыда. Қуаныш Мұхамеджанов 4 жылдан бері темір роботтарды өз қолымен жасайды. Алғашқысы осы Bumblebee. Шамамен 2 айдың ішінде қолдағы бармен құрастырып шыққан. Нау самурай трансформер. Дрифт деген. Ол трансформер деген кинодан. Персонаж. Сол тоже темірден жасалған автобөлшектерден. Бірақ на темірлерді мен өзі СТО нелерден өзі өзім сатып алып, жинап жүрген. Биіктігі 2,5 метр, салмағы 500 килограмм болады. Осында роботтарды шетелген көріп, таңғалғанмын. Сосын Қазақстанға келіп, өзім зігем, мына жақта осында роботтарды кім жасайды деп. Таба алмай, ойлағам өзім жасап көрейін деп. И алғашқы роботтым Bumblebee-ді өзі үйден темір, металлом бәрін жинап, өзім жасап көрдім. Енді адамдарға ұнады, содан кейін хоббиім болып кетті осындай роботтар жинап. Енді мына жерде тағы бір үлкен динозавр дейміз ғой. Тағы бір кейіпкер көріп тұрмыз, иә, көрейік. Мынау ең ауыр, ең қиын робот болды маған. Ол Динобот деген аты, тоже трансформер кинодан. Салмағы 1 тоннадан асады. Мынаның бәрі автобөлшектері. Мынау ең балалар жақсы көретін робот-трансформер Optimus Prime. Автоботтардың командирі кинодағы. Биіктігі 3,5 метр, салмағы 1 тоннадай болады салмағы. Екінші қабатында тағы да бір роботтарым бар. Классиктен жасалған, жүріңіз соны көрейік. Ең қызығы робот құрастырушы шебердің негізгі мамандығы тіс дәрігері. Алайда бұл сала менікі болмай шықты. Қазіргі хоббиім көбірек ұнайды дейді. Мына жақта кәдімгі бір коллекциялар. Иә, мына жақта коллекция тобуттар. Тобуттар мультиктен, южный корейский мультиктегі персонаждар. Трансформерлер. Бұл да кәдімгі ойыншық көліктерден жасалған, иә? Иә, ойыншық көліктерден, шаңсорғыштан. Басқа пластиктерден, телевизорлерден пластиктен жасалған. Жалпы материалды қайдан аласыз? Мысалы, әрқайсысына қанша көлік ойыншық кетуі мүмкін? Пластикті, мына ойыншық көліктерді, шаңсорғышты маған адамдар өздері әкеледі. Шебердің коллекциясында бүгінде 27 робот бар. Алып темір адамдарға балалар ғана емес ересектер де қызығады дейді ол. Тіпті тапсырыстар түсетін болған. Мынау сары робот ол Bumblebee трансформер, мультиктегі Bumblebee. I am Bumblebee. Мінекі түрлі бейнедегі темір адамдардың кәдімгі мұражайын көрдік деуге болады, бірақ ең қызығы есіктің ана жағында. Біздің кейіпкеріміз қыз бейнесіндегі роботтарды да жасайды екен. Көрейік. Мынау мен соңғы роботтарым. Қыздарға арналған робот, әйел роботтар. Қыздар жаса өте қиын. Нәзік қылып шығару өте қиын. Нана Тарси. Машинка болады да, ұшалады да. Мынау мен темір роботтар жинайтын шеберханам. Бұл бөлме 4 жылдың ішінде жиналған темір телсекке тола. Автобөлшектерді жақындары мен достары әкеліп береді. Көлік жөндейтін тұрақтардан да сатып алам дейді. Пластик вообще экология өте зиян нәрсе. Ол жердің астында мың жыл шірейді. Содан соң мен пластикті алып, переработка жасап, осындай роботтар жасаймын. Қоқысқа лақтырынша осындай пайда болсын. Иә, осылайша кейіпкеріміз ерекше шеберлікпен пластиктерге екінші өмір сыйлайды. Болашақта балаларға арналған роботтар музейін ашсам деген арманы бар. Иә, жасанды интеллект дейміз, роботтар дейміз, олардың бәрі технологияның дамуы деп қарасақ, әлеуметтік желіде кеңінен тараған мына аралардың қимылын қалай түсіндіруге болады, мен білмеймін, көрейік. Көрейік. Аха. Екі ара шырын құйылған бөтелкенің қақпағын бірлесе отырып, бұрай отырып ашады екен. Мәссаған. Ашып жатыр. Керемет. Қызық екен, ә? Кейде бөтелгенің қақпағын өзіміз аша алмаймыз, мына аралар. Осы араларды шақырту керек сол сияқты. Араға ашып берші. Араның жалпы алып қоямыз ғой деймін, осындай аша. Өмір сүру ұзақтығы 40 күннен аспайды екен. Әрі еңбекқор дейді аралар, өмірінің соңғы күндеріне дейін
бал шығарады дейді. Оған дейін бірнеше маңызды тапсырманы орындайды берілген аралар. Енді бөтелкенің қақпағын ашуға да біреу тапсырма берген болып қойды. Иесі. Сонымен қатар, Дархан. Оған қақпақты ашсын деп. Бөтелкен, сонымен қатар, енді аралар өзінен 30-40 есе ауыр затты көтере алады дейді. Осыған сенесің бе? Яғни бөтелкені ашып алған соң көтеріп алады да, алып кетсе енді таңдалма? Иә, Дарханды көтеріп кетпесе болды, ең басы. Қаншара керек екен Дарханды көтеру үшін? Оң шақта керек сияқты. Екеуіміз. Ара дездір ғой. Қайырлы таң, Ұлттық арнаның сүйікті көрермендері. Тікелей эфирде Таң Шолпан. Қымбат телекөрермен, біз енді елордадан эфир тізгінін алматылық студияға табыстаймыз. Және Алматы студиясында дәл қазір әдемі ән. Қабыл алыңыздар. Браво, браво, браво. Сіздер үшін ән салған Ерлан Орынбасаров және Баян Нұрмышева. Қош келдіңіздер. Қош көрдік. Қош көрдік. Қай жарық болсын. Ал енді түрлетіңіздер. Әндеріңіз үшін рахмет. Иә. Сен мен сіз, мен сенсіз қалай жүрген біздер керемет ән шырқадыңыздар. Қал жағдайларыңыз, көңіл күйлеріңіз жақсы ма? Өте жақсы.
Өздеріңіз қалайсыздар? Бәрі тамаша. Енді сіздерді әндеріңізді тыңдап отырып, мынандай ой келді. Шығармашылық адамдар отбасын құрса, кәдімгідей тұрмыстық жағдайдан бір әдемі туынды шығады екен. Осы әннің шығу туралы айтып беріңізші. Әннің шығу тарихы баян дүкенге кеткен кезде деп аталады, бұл әннің тарихы. Болмаса баян нанға кеткенде деп. Әйел адам сондай ғой, енді нанға барып келемін дейді, бірақ сол дүкеннің ішіне барып барлығын алып, тек қана нанды ұмытып кетуі мүмкін. Содан бір ой келді, телефонымды алып, WhatsApp желісімен жаңағы аудио запис арқылы сұрайын дедім. Жанымау қайда жүрсің деп, бірақ бірден ой келді, бұрын баянсыз қалай жүрген осы? Бұрында жүрдім ғой осы, таңым атып, күнім батып, өзім бойдақ болып жүрдім деген ой келді де, бірден қайырмасы ойыма келді. Сен менсіз, мен сенсіз қалай жүргенмін? Махаббат барына біздер сенгенбіз, Тәңгірім біздерді арай күйгенбіз, мәңгі біргеміз жаным деп. Солай бірден шыққан. Бірден әуенімен сөзі туды ма сонда? Солай қайырмасы туды. Баян бірден маған қоңырау шалып, мынау күштен ғой, мынау күштен ғой деп. Енді біліп тұр мен өзім шығарғанымды. Сосын ар жағы қалай болады дейді, егер тезірек келе ар жағы болады деп. 5 секунд еге жетіп келген шығарсыз. Иә. Yeah. Содан осындай ән дүниеге келді. Шумағының әуенінің авторы кім? Баян ба әлде сіз бе? Жоқ, менің ешқандай қатысым жоқ. Бұл әнді былай сұлбасын жасап, кейін Назгүл Бердіқожа деген қызылордалық ақын қызға бердік. Қайырмасы сол күйі қалды. Шумақтарын барлығын өзгертіп, енді дегенмен кәсіби ақын ғой енді. Содан сол қызға тапсырыс беріп, сол толықтырып берді. Бір әннің шығу тарихы осындай. Енді осындай жағдайда ән туындап жатқанына қарағанда, сіздердің өзге де шығармаларыңыз түрлі жағдайда жарыққа шыққан шығар. Тағы да қандай қызық оқиғалар бар әннің жазылуына байланысты? Біздің әндердің барлығы екеуміздің былай айтқанда ара қатынасымызбен тығыз байланысты. Мысалы үшін Балапаным деген әніміз бар. Ол кезде мен жолдан келдім. Содан Зейн деген гастрольдік сапардан келдік, оншақты күннен. Зейн деген кіші ұлым жаңадан тәй-тәй басып жүр екен, есікті ашып кіріп келді, тәй-тәй басып алдынан жүгіріп шыға келді. Сол кезде ол өзі сондай бала болатын, мынандай күліп қалған бір келіп құшақтап, ешкімнің көңілін қалдырғысы келмейді, айтады, жымиып жүретін бала. Жымиып жүретін. Содан күлші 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 тәй-тәй басып жүрші тәтті балапаным деген ол әннің бейне баянында бар. Одан кейін жүрегім деген ән баян ән мен әнші жобасымен екі апталық гастрольдік сапарға кетті Қазақстанды аралап. Жаңағы мен Алматыда қалдым, баян гастрольдік сапарда жүр. Сол кезде екеуміз бір-бірімізбен WhatsApp желісі арқылы сөйлесіп жүріп, сол екеміздің сол кездегі сағынышымыздан туған ән. Оны мен ұмытып кеткен. Бір күні екеміз отбасын құрғанбыз, үйде жатырмын, диванда пульт ұстап алып, баянға айтып қоям, бір ән жазу керек еді, бір дуэттік ән десем, сенің осындай бір әнің бар еді ғой деп маған әкеп, сол кезіндегі аудиозапистегі әндерді тыңдатады. Соны бірден барып өңдеуге кірісіп, бір екі сағаттың ішінде сол ән болып шыға келді. Оның да бейнебаянын көпшілік біледі деп ойлаймын. Қандай күшті, әдемі көріністер туралы, естеліктер туралы айтып беріп отырсыз. Соған қарағанда Баян ханым сізге ән түрінде жазылған шабыт сыйлайды. Шыны керек, бұрында «Жалғыз аққу» деген бір әнді жаздым, одан кейін тағы да бір екі әндер жаздым да, сонымен жабылып қалған едім бұл сезімдердің барлығы. Баян сіздің музаңыз болды ғой. Иә, одан кейін Баянмен араласып, әрине біз енді үйде көбінесе осы творчество жайлы, ән жайлы, дастархан басында отырсақ та, жолда жүрсек те айтатын әңгімелеріміз осының төңірегінде. Сондықтан өзім оны қатты сезем, Баян маған үлкен шабыт берді. Ал енді Ереке, сіздің ән шығару әдісіңізді, тәсіліңізді тәптіштеп айтып бердіңіз. Енді Баян ханым да бізде композитор ғой, қаншама әннің авторы. Сіз қалай шығарасыз әндеріңізді? Мен ән жазуым менің өте қиын негізі. Жиі шықпайды менде. Менде бір өзі бұрыннан сонда 2 жылда бір, 3 жылда бір сондай ән шықса, мен соған қуанамын негізі.
жаңағыдай дүкенге кіріп кетіп, бір тұрмыстық жағдайда ән туындай берді. Негізі дыбыстық хабарлама келген кезде ән түрінде шабыт ашылатын кездер болмай ма? Маған негізі көбінесе бір ақындарының ерекше бір сөзін оқып, содан шабыттанып ән жазуым мүмкін. Дайын текстке, себебі бір ойыңдағы нәрсені дөп басып айтқан, сондай бір өлеңдерін оқыған кезде, сол кездерде ән шығып кетуі мүмкін менде. Жақсы. Енді бүгін студиямызға сіздерді әншілер келіп отырғаннан кейін бір әнмен шектелмей жұп болсын деп, мына гитараңызды алып келгеннен кейін бір жанды дауыста ән сұрасақ дейміз. Сіздің орындауыңызда көпшілік арасына кеңінен таралған Жібектің елі ме, әлде Жақсылықтың бағасы ма, сол екі әннің бірін орындап берсеңіз. Негізі енді Жібектің елін эстрадамен тыңдап үйреніп қалған адамға бір түрлі естілуі мүмкін, бірақ дегенмен айтып көрейік. Тамаша. Жанымның емі жылы сөздерің, үніңді сенің сағындым. Жібектің елі арманым менің, қажыттау жанды лағылмым. Арманым мүлде орындалмаса, қиялда жүріп көңілді арбаса, тірліктің сенсіз мәні қалмаса, ғайыпқа кетем бір күні. Жібектің елі өзіңе жетсем, дертіме дауа табылар мекен. Аққулы мекен, бәккүлі мекен, жайыққа кетем бір күні. Жайыққа кетем бір күні. Ай, жарайсыз, тамаша, керемет. Енді ән салуды ары қарай жалғастырсақ деген ұсынысымыз бар біздің тараптан, Шолпан бағдарламасынан, бірақ гитарасыз, гитараңызды қоя салыңыз, өйткені біз қазір бұл ән айту әдісіміз, мәнеріміз ерекше болайын деп тұр, Ирина. Иә, негізі әншілердің кім қандай әнді орындап жатқанын алғашқы үнінен де тануға болады ғой. Бүгін сіздердің дауыстарыңызды өзгертіп көрсек. Иә. Олай болса, гелий толтырылған шарларды студияға алдырсақ, бірақ ішіндегі гелийді шығарып алып жүрмеңіздер, мұқият аузын жауып ұстаңыздар. Бұны енді білесіздер ғой, не істеу керектігін іштеріңіз сезіп отырған шығар. Ішіндегі гелийді жұтып, одан кейін жұтқан кезде адамға әсер етеді, дауыстарыңыз өзгереді, басқаша болады. Сол ерекше дауыспен сіздердің орындауларыңызда бір шумақ ән тыңдасақ деп ойлаймыз. Қыздың жолы жіңішке. Осындай кезде ер азаматтардың джентльмен болатындығы маған қатты. Ол жол, ол жол дей салыңыз, Баян, болды. Керемет иә, вариант. Негізі өйтіп ойнап көріп пе едіңіздер? Жоқ, мен бірінші рет көрейін деп тұрмын. Мен де бірінші рет көрейін деп тұрмын. Ашық па? Көрейік. Негізі ашып дайындап қойғанбыз біз. Эфирге дейін дайындап қойғанбыз. Ой, деп қазір жиі шығып жүресің. Құрметті көрермен, иә, бұл гелий толтырылған шарлар. Бұл гелийді ішке қарай жұтқан кезде адамның дауысы, тембрі өзгереді. Әншілеріміздің дауысы қаншалықты өзгеретінін көрейік қазір. Енді толықтай гелий дандарын жұта алмайтын шығарсыз. Көріңіз енді. Ал? Ән айтуды бастаңыз, Баян. Жоқ, мен әлі. Әлі. Ең көрейін онда, иә. Онда сіз бастаңыз. Сонымен? Ал, кет, қандай ән? Ашылмай тұр. Ашылмай тұр ма? Аға. Менде жаны, сенде жылудары, бұшық жүрекен дұрмыз. Арын қарай. Ерлан, сіздік ашылды ма? Ашылды дейді, қазір Ерланның дауысын тыңдаймыз. Баянның дауысы бірден өзгеріп шыға келді. Әдемі секунды көрінеді. Ақ жүзі таңдай, әр сөзі балдай, өтті қолыным ай. Аумайсың менен, асығып келем, саған қолыным ай. Күлші, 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 тәй, тәй басып жүріші, тәтті балапаным. Жақсы, енді бір-бір еттен тағы да бір шумақтан болса, қанекей, көрейікші. Көбірек ішке қарай тарту керек гелийді. Сіз бұлыстың маман сияқтысыз. Баян, осыдан кейін сізде шырқайсыз тағы да екінші рет, жарай ма? Сен менсіз, менсіз қалай жүргенбіз, махаббат барына біздер сенгенбіз,
Тәңірім біздерді арай күйгенгіз, мәңгі біргеміз жаным. Болды. Сен менсіз бе? Қалай жүргенсіз? Бірде дауыстар өзгеріп шыға келді қонақтарымыздың. Ерлан, шауыттан кеткен сияқты, е, Ерлан? Қазір тағы бір ән туып қалатын шығар. Таңшолпанға қонаққа келгенде деген бір ән шығатын шығар. Ереке уақыт шектеулі, әнекей тағы бір ән, сонымен қорытындылайық, ал кеттік. Бар ма? Ей, тарын тәбілмей қалдым ғой. Таңшолпан ұжымына мол шығармашылық дауыс тілейміз. Бағдарламаларыңызда әрқашан көңілді позитивқа толы қонақтар көп болсын. Рахмет. Таңыңыз келсін, сіздің де әр күніңіз күлкіге, жақсы көңілкеге толы болсын. Көп рахмет сіздерге. Дауыс тілейміз өздеріңізге. Құрметті көрермен, Ерлан Орынбасаров және Баян Нұрмышева біздің студиямызда қонақта болды. Таңшолпанның Алматы студиясы бүгінге осы тұстан өзінің жұмысын аяқтайды. Иә, дәл қазір эфир тізгінінің әріптестерімізге жолдаймыз. Күндеріңіз сәтті болсын. Иә, рахмет. Берік Ирина және алматылық студиямызда қонақтарымызға алғыс білдіреміз және көңілдеріңіз қуатты болсын, өмірлеріңіз шуақты болсын деп біз де сіздермен, қымбатты телекөрермен, қоштасамыз. Иә, енді еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, атқан таңдағы ақ тілектеріңіздің барлығы орындалсын. Көктемнің соңғы күні құтты болсын, әр таңда ұлттық арна қосулы болсын, құрметті көрермен. Келесі жылы да көрдім.